Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – біздің кафе, буын. Бүгінгі сабақта оқудың түрлерін қолданасыңдар. Дыбыстардың дыбысталу ерекшелігін ескере отырып, сөздерді дұрыс жазасыңдар. Сөздегі буын санын анықтайсыңдар. Балалар, сабағымызды жұмбақ шешумен бастайық. Жұмбақ шешуге дайынсыңдар ма? Олай болса, мұқият тыңдаңдар. Жайлы жұмсақ төсегім, домаланып өсемін, қабат-қабат тоным бар, қалай оны шешемін. Балалар, жұмбақтың шешуі не болуы мүмкін? Ойланып көрейік. Дұрыс. Орам жапырақ. Балалар, орам жапырақ сөзіне дыбыстық талдау жасап көрейік. Сөзде барлығын неше әріп, неше дыбыс бар? Дұрыс, 11 әріп, 11 дыбыс бар екен. Сөзді буынға бөліп көрейік. О-рам-жа-пы-рақ. Неше буын бар? Ия, 5 буын бар. Себебі сөзде 5 дауысты дыбыс бар. Сөзде неше дауысты дыбыс болса, сонша буын болады. Және 6 дауыссыз дыбыс бар. Балалар, орам жапырақ қайда өседі? Я, орам жапырақ топырақта өседі. Орам жапырақтың қандай пайдасы бар? Дұрыс айтасыңдар, орам жапырақ адам ағзасына өте пайдалы. Оның құрамында көптеген дәрумендер бар екен. Орам жапырақтан қандай тағам дайындауға болады? Қалай ойлайсыңдар? Ия, орам жапырақтан түрлі-түрлі тағам дайындауға болады. Енді не дәмді мәтінін бірге оқиық. Құстар мен жануарлар бір бас қосқанда қандай тамақтың дәмді екенін талқылапты. Сонда тауық. Ең дәмді тамақ тары депті қыт-қыттап. Тапқан екенсің дәмді тамақты. Кеміріп жейтін сүйекке не жетсін дейді ит абалап. Бірін де білмейсің. Күтірлетіп жейтін сәбізден артық ештеңе жоқ, дейді қоян екі құлағын тікірейтіп. Жас шыбықтың қабығынан дәмді не болушы еді, деп ешкі маңырапты. Шіркін, қою сүтті айтсаңдаршы, деп мысық тамсанады. Сөйтіп, әр қайсысы өзі жақсы көретін тағамды мақтап, келісе алмай тарасыпты. Балалар, сендер қалай ойлайсыңдар? Шыныменде не дәмді? Бұл туралы үйдегі үлкендермен бірге әңгімелесіп көріңдер. Енді осы мәтіндегі тауық, тары, мысық, сүйек сөздерін буынға бөліп көріңдер. Буынға бөлуге дайынсыңдар ма? Олай болса бастаңдар. Жауаптарың дайын болса, тексеріп көріңдер. Тауық. Неше буын бар? Дұрыс, сөзде екі буын бар. Себебі сөзде екі дауысты дыбыс бар. Тары. Неше буын бар екен? Дұрыс айтасыңдар. Екі буын бар. Себебі бұл сөзде де екі дауысты дыбыс бар. Келесі сөз. Мысық. Неше буын бар? Я, екі буын бар. Және сүйек. Неше буын бар екен? Дұрыс айтасыңдар. Екі буын бар екен. Жарайсыңдар, балалар. Сендер де тапсырманы дұрыс орындай алды, деп ойлаймын. Енді дәптерлеріңді ашып, үшінші жаттығуды көшіріп жазайық. Жазбас бұрын сөйлемдерді мұқият тыңдаңдар. Тары адам ағзасына пайдалы. Тардан түрлі тағамдар жасалады. Сөйлемдерді жазып болсаңдар, әрбір сөзді буынға бөліп көріңдер. Буынға бөліп болсаңдар, тексерейік. Тары, адам, ағзасына,
пайдалы. Тарыдан түрлі тағамдар жасалады. Жарайсыңдар. Балалар, енді көгөніс өлеңін бірге оқиық. Өлеңді суреттердің көмегімен оқимыз. Әкелді анам базардан барлығынан тазарған бұрыш, бұршақ, картоп қызылша, сәбіз ұзынша. Ас қылатын мен асты, деп өзара таласты. Бұрыш, бұршақ, картоп қызылша, сәбіз ұзынша. Пышақ өткір құралды, бірі қалмай туралды. Бұрыш, бұршақ, картоп қызылша, сәбіз ұзынша. Қазанға кеп түсті де, қайнап-қайнап пісті де. Бұрыш, бұршақ, картоп қызылша, сәбіз ұзынша. Айналды бір дәмдасқа, амалың жоқ нан басқа. Балалар, өлеңді оқулықтарынан қайталап оқуды ұмытпаңдар. Енді өлеңдегі көкөніс атауларына дыбыстық талдау жасап көрейік. Бұрыш. Сөзде барлығы неше әріп, неше дыбыс бар? Иә, сөзде барлығы 5 әріп, 5 дыбыс бар. Және 2 буын бар. Себебі сөзде 2 дауысты дыбыс, және 3 дауыссыз дыбыс бар. Бұршақ. Сөзде барлығы неше әріп, неше дыбыс бар? Иә, 6 әріп, 6 дыбыс бар. Буынға бөлейік. Бұршақ. Иә, сөзде 2 буын бар. Себебі сөзде 2 дауысты дыбыс бар, және 4 дауыссыз дыбыс бар. Енді қызылша сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Қызылша сөзінде барлығы неше әріп, неше дыбыс бар? Иә, барлығы 7 әріп, 7 дыбыс бар. Буынға бөлейік. Қызылша. Неше буын бар? Дұрыс, 3 буын бар. Себебі сөзде 3 дауысты дыбыс бар, және 4 дауыссыз дыбыс бар. Келесі. Картоп. Сөзде барлығы неше әріп, неше дыбыс бар? Иә, барлығы 6 әріп, 6 дыбыс бар. Буынға бөлейік. Картоп. Неше буын бар? Иә, 2 буын бар. Себебі сөзде 2 дауысты дыбыс бар, және 4 дауыссыз дыбыс бар. Келесі. Сәбіз. Сөзде барлығы неше әріп, неше дыбыс? Дұрыс. 5 әріп, 5 дыбыс бар. Буынға бөлейік. Сәбіз. Неше буын бар екен? Иә, 2 буын бар. Себебі сөзде 2 дауысты дыбыс бар, және 3 дауыссыз дыбыс бар. Жарайсыңдар, балалар. Енді сабағымызды қорытындылайық. Сонымен бүгінгі сабақта дыбыстардың дыбысталу ерекшелігін ескере отырып, сөздерді дұрыс жаздыңдар. Сөздегі буын санын анықтадыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сабақтың тақырыбы есеп шығару, ақшаны қалай төлейміз. Бүгінгі сабақта саудаға қатысты есептерді шығаруды және есепке сәйкес сызбаны таңдауды үйренесіңдер. Оқу құралдарым дайын болса, бейне материалға назар аударайық. Қайырлы таң, құланым. Қайырлы таң. Қайырлы таң, аятай. Алтыным, ау менің, қайырлы таң. Жаттығуды 3-4-ден қайталап тез құрыспай, шұғылдан да спортпен жанығып өз құрыштай.
Али, Ая, дастарханға келіңдер. Асы шеміз. Ия, келіңдер. Астан алыңдар. Сөт үшіңдер, балапандар. Бал қосқам. Бал қосқан тәтті сөт. Әже, тәп-тәтті. Ас болсын, қылымдарым. Балалар, бейне материалдан қандай ақпарат алдық? Дұрыс айтасындар. Әли мен Ая таңғы асқа сүт ішетінін және оның пайдалы екенін білдік. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мұнда бірнеше тағам түрі берілген. Әли таңғы асқа 70 теңге жұмсады. Ол қандай тағамдар сатып алды? Қайтарымсыз төлем жасау үшін қандай монеталар керек? Әлиде қанша теңге қалады? Балалар, Әлидің әмиянда барлығы 75 теңге бар. 20 теңгеліктен 2-еу, 10 теңгеліктен 3-еу және 5 теңгелік монетаның 1-еуі бар. Олай болса, Әлиге таңғы асты таңдауға көмектесіндер. Бірінші, бір стақан сүт пен тәтті тоқаш берілген. Олай болса, бір стақан сүт пен тәтті тоқашқа қанша теңге жұмсайтынын анықтайық. 30 теңге мен 40 теңгенің қосындысының мәні неше теңгеге тең? Дұрыс айтасындар, 30 теңге мен 40 теңгенің қосындысының мәні 70 теңгеге тең. Келесі, бір стақан шырын мен тәтті тоқаш берілген. Ендеше, бір стақан шырын мен тәтті тоқашқа қанша теңге төлейтінін анықтау үшін өрнектің мәнін табайық. 40 теңге мен 40 теңгенің қосындысының мәні неше теңгеге тең? Дұрыс айтасындар, 40 теңге мен 40 теңгенің қосындысының мәні 80 теңгеге тең. Келесі, бір стақан шырын мен бәліш берілген. Осы заттарды сатып алу үшін неше теңге төлейтінімізді есептеп көрейік. 40 теңге мен 35 теңгенің қосындысының мәні неше теңгеге тең? Дұрыс айтасындар, 75 теңгеге тең. Әли қай тағамның түрін сатып алды? Әрине, ол 70 теңге төлеп, бір стақан сүт пен тәтті тоқашты сатып алды. Енді балалар, Әли қай монеталарды жұмсады? Дұрыс айтасындар, 20 теңгелік монетаның 2-еуін, 10 теңгелік монетаның 3-еуін жұмсады. Онда қанша теңге қалды? Дұрыс, 5 теңгелік монетаның 1-еуі қалды. Тамаша, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Балалар, сызба бойынша есеп құрастырып, мәнін бірге табайық. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Назым асханада тоқаш пен бір стақан сүт сатып алды. Тоқаштың бағасы 20 теңге. Бір стақан сүт бағасы 30 теңге. Назым қанша ақша жұмсағаны белгісіз. Яғни барлығы қанша теңге жұмсады. Балалар, жұмсалған ақшаны табу үшін белгілі бөліктерді қосуымыз керек. 20 теңге мен 30 теңгенің қосындысының мәні неше теңгеге тең? Дұрыс жауап тексерейік. Шешуі. 20 теңге мен 30 теңгенің қосындысының мәні 50 теңгеге тең. Жауабына назар аударамыз. Жауабы Назым 50 теңге жұмсады. Жарайсыңдар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, сызба бойынша есептің шартын құрастырып, мәнін табыңдар. Әмиянда 10 теңге бар. Оған тағы 6 теңге салды. Әмиянда енді қанша теңге болды? Бастапқыда болғаны 10 теңге, салынды 6 теңге. Барлығы қанша теңге болғаны белгісіз. Бүтінді табу үшін белгілі бөліктерді қосамыз. Олай болса, 10 теңге мен 6 теңгенің қосындысының мәні неше теңгеге тең? Шешуін бірге табайық. Шешуі 10 теңге мен 6 теңгенің қосындысының мәні 16 теңгеге тең. Жауабына назар аударайық. Жауабы әмиянда 16 теңге болды. Жарайсыңдар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, сурет бойынша есеп құрастырып, оның мәнін табайық. Балалар, Мерей 10 теңгелік қарындаш пен 8 теңгелік өшіргішті сатып алмақшы. Ендеше есептің мәтінін құрастырайық. Мерей 10 теңгелік қарындаш және 8 теңгелік өшіргіш сатып алмақшы. Мерейге қанша теңге қажет? Есептің шартын құрастырайық. Қарындаштың бағасы 10 теңге, өшіргіштің бағасы 8 теңге. Барлығы қанша теңге қажет екені белгісіз. Барлығын табу үшін белгілі бөліктерді қосамыз. 10 мен 8-дің қосындысының мәні нешеге тең? Дұрыс жауапты тексерейік. Шешуі 10 теңге мен 8 теңгенің қосындысының мәні 18 теңгеге тең. Жауабына назар аударайық. Жауабы Мерейге 18 теңге қажет. Тамаша,
келесі есепке назар аударайық. Балалар, есепке сәйкес келетін сызбаны анықтайық. Мәтінін мұқият тыңдандар. Арман 10 теңгелік кәмпит және балмұздақ сатып алды. Сатушыға 90 теңге берді. Балмұздақ қанша теңге тұрады? Қай сызба сәйкес келеді? Дұрыс айтасындар, екінші сызба сәйкес келеді. Олай болса, есептің шартын құрастырып, мәнін табайық. Балалар, кәмпит 10 теңге тұрады. Балмұздақтың бағасы белгісіз, барлығы 90 теңге берді. Балмұздақтың бағасын табу үшін не істейміз? Дұрыс айтасындар, белгісіз бөлікті табу үшін бүтіннен белгілі бөлікті азайтамыз. 90 теңге мен 10 теңгенің айырмасының мәні неше теңгеге тең? Олай болса, дұрыс жауап тексерейік. Шешуі 90 теңге мен 10 теңгенің айырмасының мәні 80 теңгеге тең. Жауабына назар аударайық. Жауабы балмұздақ 80 теңге тұрады. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, Әли отбасымен дүкенге барып, азық-түлік сатып алды. Оларда бірнеше монета бар. Сол монеталарды қолданып, қандай заттарды сатып алады? Анықтайық. Әкесінде 20 теңгелік 4 монета бар. Ол неше теңгеге тең? Дұрыс айтасындар, 80 теңгеге. Ол 80 теңгеге не сатып алды? Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар, ол 80 теңге тұратын шырын сатып алды. Анасында 20 теңгелік 3, 10 теңгелік 1 монета бар. Анасында неше теңге бар? Дұрыс айтасындар, анасында 70 теңге бар. Ол не сатып алды? Әрине, 70 теңгелік нан сатып алды. Әлиде қанша теңге бар? 220, 110 теңгелік монета бар. Ол неше теңгеге тең? Яғни, Әлиде 50 теңге бар. Ол не сатып алды? Дұрыс жауап тексерейік. Дұрыс айтасындар, ол 50 теңгелік шоколад сатып алды. Ал Мерей не сатып алу мүмкін? Дұрыс айтасындар, ол 10 теңгелік монетаның үшеуіне тәтті нан сатып алды. Сендердің нұсқаларың осындай болды деген ойдамын. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Балалар, сендер бүгінгі сабақта саудаға қатысты есептерді шығаруды және есепке сәйкес сызбаны таңдауды үйрендіңдер. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Hello, boys and girls. How are you? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қалдарың қалай? Welcome to our English lesson. Today our topic is hot and cold. Let's learn the new words. Listen to me and repeat after me. Hot. Ыстық. Repeat. Hot. Cold. Суық. Repeat. Cold. Tea. Чай. Repeat. Tea. Coffee. Кофе. Repeat. Coffee. Water. Су. Repeat. Water. Lemonade. Лимонад. Repeat. Lemonade. Coke. Кола. Repeat. Coke. Let's revise the words. Milk.
juice. I'm hungry. I'm thirsty. Now, boys and girls, answer the questions. What is it? Yes, it is milk. Very well. What is it? Yes, it is tea. Good job. What is it? Yes, it is juice. What is it? Yes, you're right. It is coffee. What is it? Yes, it is water. Now, boys and girls, look at the pictures and name them. Name the picture. Yes, it is lemonade. Name the picture, please. Yes, it is coffee. Name the picture, please. Yes, it is water. Name the picture, please. It is milk. Name the picture. Yes, you're right. It is Coke. Great job. Let's do matching. Match the words with the pictures. Coffee. You're right. Juice. Farewell. Lemonade. Good job. Water. Good job. Do you like milk? Yes, I do. Do you like onions? No, I don't. What do you like? I like apples. Super. Do you like apples? Yes, I do. Do you like eggs? No, I don't. What do you like? I like pears. Well done. Балалар, үшінші шақта жекеше түрде she, he сөздерінен кейін етістікке s жалғаймыз. She likes, he likes. Ал болымсыз сөйлемде doesn't қолданамыз. She doesn't like, he doesn't like. For example, she likes coffee. He likes juice. Now, let's make up sentence. Ал енді сөйлемдерді құрастырайық. She likes tea. Very well. He likes water. Great job. She likes milk. He likes juice. Farewell.
She doesn't like cook. He doesn't like coffee. Farewell. She doesn't like milk. He doesn't like tea. Farewell. Now, boys and girls, look at the pictures and say, is it hot or is it cold? Is it cold? No, it isn't. It is hot. Is it hot? No, it isn't. It is cold. Is it hot? No, it isn't. It is cold. Is it cold? No, it isn't. It is hot. Great job. Is it cold? No, it isn't. It is hot. Farewell. Boys and girls, look at the letters. Letter W. Sound W. W is for water. W is for whale. Letter X. Sound X. X is for fox. Letter Y. Sound Y. Y is for yellow. Y is for yo-yo. Farewell. Letter Z. Sound Z. Z is for zoo. Z is for zebra. This is the end of our lesson. Goodbye. See you. Екінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі, жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы өткенді бекіту. Бүгінгі сабақта жақшалы және жақшасыз өрнектердің мәнін табасыңдар. Бірінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Есептерді шығарыңдар. Әлия мен Сырым Қазақстанның қорықтары туралы кітапты оқыды. А нұсқасына назар аударайық. Қорықшы тік ұшақпен қорықты айналып ұшып жүргенде үш құланды және одан үш есе артық төлдерін көрді. Құландарға қарағанда төлдерінің нешеуі артық? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Құлан 3, төлдері белгісіз. Құланға қарағанда 3 есе артық. Және төлдердің құланға қарағанда нешеуі артық екені белгісіз. Олай болса шешуін ойланамыз. Ендеше өзіміз тексерейік. Төлдің санын табу үшін 3-ті 3-ке көбейтеміз. Мәні 9-ға тең. Ал төлдердің
құландарға қарағанда нешеуі артық екен табу үшін 9-дан 3-ті азайтамыз, мәні 6-ға тең. Демек есептің жауабы құландарға қарағанда төлдерінің 6-ауы артық екен. Келесі ән нұсқасына назарымызды аударайық. Көлде 18 аққу жүзіп жүр. Ал қарақу олардан 3 есе кем. Көлде барлығы неше аққу және қарақу жүзіп жүр. Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Аққу 18, қарақу белгісіз. Аққуға қарағанда 3 есе кем. Ал көлде барлығы неше аққу және қарақу жүзіп жүргені белгісіз екен. Ендеше ойланамыз. Олай болса, өзіміз тексерейік. Қарақудың санын табу үшін 18-ді 3-ке бөлеміз. Мәні 6-ға тең. Ал барлығын табу үшін аққу мен қарақудың санын қосамыз. Демек, 6 мен 18 санының қосындысы 24-ке тең. Есептің жауабы көлде барлығы 24 аққу және қарақу жүзіп жүр. Келесі бұл нұсқасына назарымызды аударайық. Орман шетіне 12 марал және олардан 2 есе кем төлдері шықты. Орман шетіне барлығы неше марал шықты? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Марал 12, төлдері белгісіз. Маралға қарағанда 2 есе кем. Барлығы белгісіз. Олай болса, шешуін тексерейік. Төлдерінің санын табу үшін 12-ні 2-ге бөлеміз. Мәні 6-ға тең. Ал барлығын табу үшін 6-ны 12-ге қосамыз. Мәні 18-ге тең. Демек есептің жауабы орман шетіне барлығы 18 марал шықты. Келесі В нұсқасына назарымызды аударайық. Көлдің жағасында 36 көк құтан және олардан 9 есе кем ақ құтан тұр. Көлдің жағасында барлығы неше құс тұр? Алдымен есептің қысқаша шартына назар аударайық. Көк құтан 36, ақ құтан белгісіз. Көк құтанға қарағанда 9 есе кем. Барлығы белгісіз. Неше құс тұр? Ендеше шешімін бірге тауып көрейік. Ақ құтанның санын табу үшін 36-ны 9-ға бөлеміз. Мәні 4-ке тең. Ал барлығы көлдің жағасында неше құс тұрғанын табу үшін оған 36-ны қосамыз. Мәні 40-қа тең. Демек есептің жауабы көлдің жағасында барлығы 40 құс тұр екен. Келесі екінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Амалдардың орындалу ретін анықтап, мысалдарды есептеңдер. Бірінші өрнекке назар аударайық. Балалар, қалай ойлайсыңдар, бірінші қай амал орындалады? Дұрыс айтасыңдар, жақшалы өрнек болғандықтан жақшаның іші орындалады. Жақшаның ішіндегі қосу амалы, екінші бөлу амалы, үшінші қосу амалы орындалады. Олай болса өрнектің мәні 34-ке тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші жақша ішіндегі амал, екінші жақша сыртындағы бөлу амалы, үшінші көбейту амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 28-ге тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші жақша ішіндегі азайту амалы, екінші жақша сыртындағы көбейту амалы, үшінші бөлу амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 6-ға тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші жақша ішіндегі қосу амалы, екінші жақша сыртындағы бөлу амалы, үшінші азайту амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 0-ге тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші, қай амал орындалады? Дұрыс айтасындар. Бірінші, жақша ішіндегі азайту амалы, екінші, жақша сыртындағы көбейту амалы, үшінші, бөлу амалы, төртінші, қосу амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 38-ге тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші, көбейту амалы, екінші қосу амалы орындалады. Өрнектің мәні 49-ға тең.
келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші, жақша ішіндегі қосу амалы, екінші, жақша сыртындағы бөлу амалы, үшінші, азайту амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 53-ке тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші, жақша ішіндегі азайту амалы, екінші, жақша сыртындағы бөлу амалы, үшінші, қосу амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 28-ге тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. Бірінші, жақша ішіндегі қосу амалы, жақша сыртындағы бөлу амалы, екінші, ал үшінші, көбейту амалы, төртінші, қосу амалы орындалады. Демек, өрнектің мәні 45-ке тең. Жарайсыңдар, балалар, сендер де дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Келесі үшінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Салыстырыңдар. Балалар, көбейту мен бөлу амалдарына берілген өрнектерді бірге салыстырайық. 5 пен 3 сандарының көбейтіндісі 15-ке тең. 9 пен 3 сандарының көбейтіндісі 27-ге тең. Демек, 15-27 санынан кем екен. Келесі өрнекке назар аударайық. 15 пен 3 сандарының бөлінісі 5-ке тең. 15 пен 3 сандарының қосындысы 18-ге тең. Демек, 5-18 санынан кем екен. Келесі өрнекке назар аударайық. 3 пен 8 сандарының көбейтіндісі 24-ке тең. 8 пен 3 сандарының көбейтіндісі 24-ке тең. Демек, 24-24 санына тура тең екен. Келесі, 18 пен 3 сандарының бөлінісі 6-ға тең. 18 пен 6 сандарының бөлінісі 3-ке тең. Демек, 6 3 санынан артық. Келесі өрнекке назар аударамыз. 12 мен 2 сандарының бөлінісі 6-ға тең. 12 мен 6 сандарының бөлінісі 2-ге тең. Демек, 6 2 санынан артық. Келесі өрнекке назар аударамыз. 24 пен 3 сандарының бөлінісі 8-ге тең. 24 пен 3 сандарының айырмасы 21-ге тең. Демек, 8-21 санынан кем екен. Жарайсыңдар, балалар, сендер де дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Келесі төртінші тапсырмаға назарымызды аударайық. Өрнектер құрастырып, олардың мәнін табыңдар. Бірінші, өрнекке назар аударамыз. Балалар, қалай ойлайсыңдар, бірінші қай амал орындалады? Дұрыс айтасыңдар, көбейту амалы орындалады. Ендеше, өрнекті бірге құрастырайық. 85 санына 4 пен 3 сандарының көбейтіндісін қосамыз. Мәні 97-ге тең. Келесі өрнекке назар аударамыз. 32 мен 8 сандарының бөлінісін 9 пен 2 сандарының айырмасына көбейтеміз. Мәні 34-ке тең. Жарайсыңдар, балалар, сендер де дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Сонымен, балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Жақшалы және жақшасыз өрнектердің мәнін тауып, көбейту мен бөлуге берілген мысалдарды салыстырдыңдар. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы ізденуді үйренемін, дара және күрделі етістік. Бүгінгі сабақта сендер тақырып бойынша мәтін мазмұнын болжайсыңдар, сұрақтарға жауап бересіңдер, дара және күрделі етістікті ажыратасыңдар. Ережені еске түсіріп өтеміз. Етістік дара және күрделі болып бөлінеді. Дара етістік бір сөзден тұрады, мысалы жазды, көрді, ұшады. Күрделі етістік екі не үш сөзден тұрады, мысалы жазып отыр, көріп жүр, ұшып бара жатыр. Ендеше жаттығу орындаймыз. 31-ші жаттығу. Тақырып бойынша мәтін мазмұнын болжаңдар.
мәтінді оқыңдар. Қаны бірге оқиық. Торғай мен бұтақ. Бір топ торғай ұшып келіп, ағаштың басына қонды. Бұтақ басына бір торғайдан қонып еді, бір торғайға бұтақ жетпей қалды. Сонан соң, бір бұтаққа екі торғайдан қонып еді, бір бұтақ артық қалды. Бұтақ нешеу, торғай нешеу. Қаны ойланыңдар, балалар. Бұтақ нешеу, бұтақ үшеу, торғай нешеу, торғай төртеу екен. Балалар, мәтіндегі дара және күрделі етістіктерді табыңдар. Тексереміз. Дара етістіктер қонды, қалды болса, күрделі етістіктер ұшып келіп, қонып еді және жетпей қалды. Балалар, дара етістіктер мен күрделі етістіктерді салыстырыңдар. Я, дара етістіктер бір сөзден болса, күрделі етістіктер екі сөзден жасалған екен. Жарайсыңдар, сабағымызды жалғастырамыз. 32-ші жаттығу. Мұнда көп нүктенің орнына тиісті зат есімдерді қойып оқыңдар дейді. Көп нүктенің орнына қай зат есімдерді қоямыз? Я? Оқиық. Жаңбыр құйды. Бала көмектесті. Ағаш екті және көбелек ұстады. Мінекей балалар, біз зат есімдермен етістіктерден сөз тіркестерін құрастырдық. Ал енді балалар, осы сөз тіркестерінен сөйлем құраңдар. Я, тексереміз. Жаңбыр құйып кетті. Бала көмектесіп жатыр. Ағаш егіп жүр, көбелек ұстап алды. Осы сөйлемдердің ішінен етістіктерді табыңдар. Я, бірінші сөйлемде етістіктер құйып кетті. Екінші сөйлемде көмектесіп жатыр. Үшінші сөйлемде егіп жүр. Және төртінші сөйлемде ұстап алды. Етістіктері қандай етістіктер екен? Күрделі етістік екен. Яғни балалар, біз құйды, көмектесті, екті, ұстады, дара етістіктерін, құйып кетті, көмектесіп жатыр, егіп жүр, ұстап алды деген күрделі етістіктерге айналдырдық. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырмаға назар аударамыз. 33-ші жаттығу. Жұмбақты оқып, шешуін табыңдар. Қаны бірге оқиық жұмбақты. Көп-көп ине, көп ине, бір сабағы жоқ ине, істікпейді әрине. Жұмбақтың шешуі кірпі екен. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді осы жұмбақтың шешуіндегі сөзге байланысты ребус құрастырып көріңдер. Қане салыстырамыз онда. Түлкі сөзінің алдынан үш әріпті, робот сөзінің соңынан төрт әріпті, піл сөзінің соңынан бір әріпті алып тастағанда қай сөз шығады? Дұрыс, кірпі сөзі шығады екен. Жақсы, балалар. Ары қарай сабағымызды жалғастырамыз. 34-ші жаттығу. Етістіктерді үлгі бойынша жазып, олардың антоним екенін дәлелдеңдер. Сөздерді оқып шығайық. Байлады шашты, жапты үзді, ашты жалғады, шешті және жинады сөздері. Антоним дегеніміз не? Естеріңе түсіріңдер. Я, антоним дегеніміз мағыналары бір-біріне қарама қарсы сөздер екен. Қане ойланайық. Мысалы, байлады шешті. Ары қарай ойланып жазып алыңдар. Ендеше тексереміз. Шашты жинады, жапты ашты, үзді жалғады. Жарайсыңдар, осы сөздер қай сөз табы? Әрине, етістік. Тамаша. Келесі тапсырмамыз.
күрделі етістікті дара етістікке айналдырыңдар. Сөздерді оқып шығамыз. Барып едім, тыңдап отырмын, көріп тұрмын, қашып жүр, сайрап отыр. Қане ойланамыз. Күрделі етістікті дара етістікке айналдырамыз. Тексеріп өтейік. Барып едім, бардым. Тыңдап отырмын, тыңдадым. Көріп тұрмын, көрдім. Қашып жүр, қашты. Сайрап отыр, сайрады. Жарайсындар, балалар, сендер күрделі етістіктен дара етістік жасадыңдар. Ал енді дара етістіктерден сөйлем құрастырыңдар. Қане тексереміз. Мен ауылға бардым. Өзіме ұнайтын әнді тыңдадым. Түнде көп жұлдызды көрдім. Ермек иттен қашты. Бақта құстар сайрады. Тамаша, сабағымызды сөз жұмбақпен жалғастырайық. Яғни мұнда бірінші сөз таудан ағып жатқан табиғи су. Кім тапты екен? Тексеріңдер. Ол бұлақ екен. Екінші, қарға тұқымдас ала қанатты құс. Ол не екен? Сауысқан. Келесі, сан. Ол қай сан екен? Төрт саны екен. Келесі, аң патшасы. Әрине, арыстан. Келесі, уақытты көрсететін зат. Сағат екен. Балалар, тігінен қандай сөз шықты? Оқып шығайық. Барыс сөзі шықты. Барыс қандай аң? Я, балалар, барыс күшті, мықты, азулы жануар екен. Тамаша, балалар, сендер бүгін көп деген тапсырма орындадыңдар. Ендеше, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер мәтін мазмұнын болжап, дара және күрделі етістікті ажыраттыңдар. Сөйлемдегі сөздерді бір-бірімен дұрыс байланыстырдыңдар. Сабақ аяқталды, сау болыңдар! Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – составляем и читаем сводку о погоде. Сегодня на уроке вы будете читать сводку о погоде. Запомните правила. Сравните и сделайте выводы о погоде. Составите и запишите предложения по картинкам. Сможете сами нарисовать сводку погоды и рассказать о ней. Готовы, ребята? Давайте начнем. Послушайте, утром, собираясь в школу, я спрашиваю маму и папу, какая сегодня погода? Сегодня тепло, отвечают мне, ярко светит солнышко, дождя и ветра нет. Каждый человек хочет знать, какая будет погода, чтобы правильно одеться, верно? А вот людям многих профессий знать прогноз погоды просто необходимо. Как вы думаете, кто эти люди? Меня зовут Арсен. Я считаю, что людям многих профессий важно знать прогноз погоды. Особенно морякам, летчикам и водителям. Им нужна ясная безветренная погода, потому что для них самое главное – это видимость. Отлично, ребята, вы прекрасно справились с заданием. А теперь прочитайте предложения и дополните их нужным словом. Назовите глаголы настоящего, прошедшего времени. Итак, слушаем. Я надевала теплый пуховик, сапоги, шапку, варежки. Это было что, ребята?
Правильно, зима. Молодцы. Я надеваю куртку, кроссовки, джинсы. Это? Верно, весна. Я скоро надену шорты, футболку, сандалии. Это будет что, ребята? Правильно, лето. Я надевал плащ, резиновые сапоги, брал зонт. Это было? Верно, осень. Молодцы. А теперь назовите глаголы настоящего, прошедшего времени. Итак, глаголы настоящего времени – что делаю? Надеваю. Верно. Глаголы прошедшего времени – что делала? Надевала. Что делал? Надевал. Ребята, запомните правила. Надеть что? Свитер, рубашку, платье. Одеть кого? Брата, сестру, бабушку. Надеть что? Одеть кого? Я надеюсь, вы запомнили. Ребята, посмотрите внимательно на экран. Сравните, сделайте выводы. Рассмотрите и прочитайте две сводки о погоде для радиостанции. О чем они, чем отличаются? Будьте внимательны. Итак, что у вас получилось? Мы видим две сводки о погоде для радиостанции. Отличаются они тем, что первая сводка составлена с помощью условных обозначений, картинок, а вторая сводка написана словами. Итак, сейчас весна, месяц – апрель, погода сегодня теплая, солнце светит, небо синее, температура плюс 15. Мы можем носить куртки, джинсы, туфли, кроссовки. Молодцы! Вы замечательно справились с заданием. Ребята, скажите, какие времена года изображены на картинках? Сравните занятия детей и погоду. Правильно, это лето на первой картинке, на второй картинке зима. Составьте и запишите предложение. Итак, это лето. Марат поймал рыбу. Дана собрала ягоды и угощает Марата. Погода жаркая, солнечная. Замечательно. Вторая картинка – зима. Дети весело играют на улице. Диас и Даяна лепят снеговика. Дастан катается на лыжах. Погода ясная, теплая. Молодцы, ребята, вы отлично справились с заданием. Послушайте. Ищет вещи Маша. Маша растеряша. И на стуле нет, и под шкафом нет. За столом их нет. И в шкафу их нет. Где же вещи? Вот секрет. Вот какая Маша. Маша растеряша. Ребята, что можно сказать о Маше? Какая она? Аккуратная, неряшливая, неумелая? Встречались ли вам эти слова в тексте? Вещи, на стуле, весна, под шкафом, отдых. Растеряша за столом. Будьте внимательны. Итак, что можно сказать о Маше? Меня зовут Даша. Я считаю, что Маша растеряша. Правильно. Она неряшливая, никогда не убирает вещи. Так делать нельзя. Верно. В тексте встречались слова «вещи», «на стуле», «под шкафом», «растеряша», «за столом».
Молодцы, ребята. Вы отлично справились с заданием. А сейчас нарисуйте схему сводки погоды на завтра. Используйте схему-образец. Итак, что у вас получилось? Меня зовут Ералы. Мой прогноз погоды на завтра. Итак, завтра, 13 апреля, ожидается погода теплая, солнечная. Днем температура воздуха плюс 17 градусов тепла. Ветер умеренный, южный, 3-5 метров в секунду. Замечательно. К вечеру ожидается небольшой дождь. Посмотрите, 21:00. Это вечер. Здорово. Можно одеться легко, но не забудьте взять зонтик. Замечательно, ребята. Вы отлично справились с заданием. Сегодня на уроке вы прекрасно поработали. Вы читали сводку о погоде, запомнили правила, сравнили и сделали выводы о погоде, составили и записали предложения по картинкам, смогли сами нарисовать сводку погоды и рассказали о ней. Вы большие молодцы! А наш урок подошел к концу. Я прощаюсь с вами. До скорой встречи! Балалар, бүгін біз сабақта ересектерге коронавирустық инфекцияның таралуын тоқтатуға көмектесу үшін не істей алатынымыз туралы сөйлесетін боламыз. Мектептегі гигиена мен мінез-құлық ережелерін талқылайық. Біз мектепте бетперде тағуымыз керек. Бетперде бізді вирустан қорғайды. Қолды сабынмен жиі жуу керек. Жуылмаған қолыңызбен бетіңізді, мұрныңызды және аузыңызды ұстамаңыз. Қол – вирустың адамнан адамға жұғуының кең таралған тәсілі. Сондықтан қолды сабынмен жиі жуу – COVID-19 вирусының таралуын болдырмаудың маңызды әдістерінің бірі. Ең аз дегенде 1 метр арақашықтық сақтау маңызды. Түшкіру немесе жетелу кезінде ауызды және мұрынды бүгілген шынтақпен, немесе қағаз майлықпен жауып, кейін қағаз майлықты жабық жәшікке тастауыңыз керек. Бір қаламмен және қарандашпен қолдануға болмайды. Сізде сабаққа қажетті барлық керек жарақтардың жиынтығы болуы керек. Егер сіз біреуге сызғыш берсеңіз, оны қайтадан қолданар алдында антисептикпен өңдеп алу керек. Егерде сен ауырып қалғаныңды сезсен, міндетті түрде ата-анаңа айт және үйде қалуға тырыс. Өйткені сенің сыныптастарыңа жұқтыруың мүмкін. Өз хал жағдайыңызды бақылаңыз. Егер сізде мұрынның ағуы, жөтел немесе қызу болса, ата-анаңызға міндетті түрде айтыңыз. Жарайсыңдар, балалар. Деніміз сау болу үшін әрқайсымыз осындай қарапайым, бірақ өте маңызды ережелерді сақтауымыз керек. Үшінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 134 пен 5-тің көбейтіндісі, 670 пен 5-тің бөлінісі түріндегі жазбаша көбейту және бөлу. Бүгінгі сабақта 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрін үйренесіңдер. Олай болса, өрнектерге назар аударыңдар. Алғашқы өрнек 134 пен 5-тің көбейтіндісі.
134 пен 5-тің көбейтіндісін жазбаша баған түрінде көбейтейік. Алдымен 5 бірлікті 4 бірлікке көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 20-ға тең, 20 санының 0 бірлігін бірліктердің астына жазамыз, 2-ні ойда сақтаймыз. Содан соң 5-ті 3-ке көбейтеміз. 5 пен 3-тің көбейтіндісі 15-ке тен, 15-ке ойдағы 2-ні қосамыз. Қосындының мәні 17-ге тең болады. 17-нің 7-сін жазамыз, 1-ін ойда сақтаймыз. Сосын 5 пен 1-дің көбейтіндісін табамыз. 5 пен 1-дің көбейтіндісі 5-ке тен, 5-ке ойдағы 1-ді қосамыз. Қосындының мәні 6-ға тең болады. Демек, 134 пен 5-тің көбейтіндісі 670-ке тең. Келесі өрнекте 670 пен 5-тің бөлінісін табайық. Бөлінісін баған түрінде жазбаша есептейік. Балалар, 6 санның құрамында 5 саны неше рет кездеседі? Дұрыс айтасыңдар, 6 санның құрамында 5 саны 1 рет кездеседі. Демек, бөлінідіге 1-ді жазамыз. Содан соң, 1 мен 5-тің көбейтіндісін табамыз. Көбейтіндінің мәні 5-ке тең. Ал 6-дан 5-ті азайтсақ, айырманың мәні 1-ге тең болады. 1-дің жанына 7-ні түсіреміз. Сонда 17 саны пайда болады. Балалар, 17 санының құрамында 5 саны неше рет кездеседі? Жарайсыңдар, 17 санының құрамында 5 саны 3 рет кездеседі. Демек, 3-ті 5-ке көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 15-ке тең. Ал 17 мен 15-тің айырмасы 2-ге тең. 2-нің жанына 0-ді түсіреміз. 20 санының құрамында 5 саны 4 рет кездеседі. Сондықтан бөлінідіге 4-ті жазамыз. 4 мен 5-тің көбейтіндісі 20-ға тең. Ал 20 мен 20-ның айырмасы 0-ге тең. Демек, 670 пен 5-тің бөлінісі 134-ке тең. Балалар, бүгінгі алған білімімізді толықтыру үшін келесі тапсырмаларды орындайық. Баған түрінде есептеңдер, дұрыстығын тексеріңдер. Бізге берілген өрнек 152 мен 5-тің көбейтіндісі. Көбейтіндіні есептеу үшін алдымен 5-ті 2-ге көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 10-ға тен. 10-ның 0-ін жазамыз, 1-ін ойда сақтаймыз. Содан соң 5-ті 5-ке көбейтеміз. 5 пен 5-тің көбейтіндісі 25-ке тен. 25-ке ойдағы 1-ді қосамыз. Қосындының мәні 26-ға тен болады. 26-ның 6-сын жазамыз, 2-сін ойда сақтаймыз. Содан соң 5-ті 1-ге көбейтеміз. 5 пен 1-дің көбейтіндісі 5-ке тең. 5-ге 2-ні қоссақ, қосындының мәні 7-ге тең болады. Демек, 152 мен 5-тің көбейтіндісі 760-ға тең. Есебіміздің дұрыстығын тексерейік. Ол үшін 760-ты 5-ге бөлеміз. 7 санның құрамында 5 саны 1 рет кездеседі. Сондықтан 1-ді бөлінідіге жазамыз. 1 мен 5-тің көбейтіндісі 5-ке тең. Демек, 7-ден 5-ті азайтамыз. Айырманың мәні 2-ге тең болады. 2-нің жанына 6-ны түсіреміз. 26 саны пайда болды. 26 санының құрамында 5 саны 5 рет кездеседі. Демек, бөлінідіге 5-ті жазамыз. 5 пен 5-тің көбейтіндісі 25-ке тең. Ал 26 мен 25-тің айырмасы 1-ге тең. 1-дің жанына 0-ді түсіреміз. 10 санның құрамында 5 саны 2 рет кездеседі. Демек, 2-ні 5-ке көбейтеміз. 2 мен 5-тің көбейтіндісі 10-ға тең. Ал 10 мен 10-ның айырмасы 0-ге тең. 760 пен 5-тің бөлінісі 152-ке тең. Демек, өрнектері дұрыс есептедік. Жарайсыңдар. Келесі өрнекте 920 мен 5-тің бөлінісін табуға жет. Ол үшін 9 санның құрамында 5 саны неше рет кездесетінін анықтайық. 9 санның құрамында 5 саны 1 рет кездеседі. Демек, бөлінідіге 1-ді жазамыз. Содан соң 1-ді 5-ке көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 5-ке тең. Демек, 9-дан 5-ті азайтамыз. Айырманың мәні 4-ке тең болады. 4-тің жанына 2-ні түсіреміз. Балалар,
42 санның құрамында 5 саны неше рет кездеседі? Дұрыс айтасыңдар. 42 санның құрамында 5 саны 8 рет кездеседі. Демек, 8-ді 5-ке көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 40-қа тең. 42 мен 40-тың айырмасы 2-ге тең. 2-нің жанына 0-ді түсіреміз. 20 саны пайда болды. 20 санның құрамында 5 саны неше рет кездесетінің анықтайық. 20 санның құрамында 5 саны 4 рет кездеседі. 4-ті 5-ке көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 20-ға тең. Ал 20 мен 20-ның айырмасы 0-ге тең. Демек, 920 мен 5-тің бөліндісі 184-ке тең екен. Балалар, өрнектің дұрыстығын тексерейік. Ол үшін 184-ті 5-ке көбейтеміз. Яғни, алдымен 5-ті 4-ке көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 20-ға тең. 20-ның 0-ін жазамыз, 2-сін ойда сақтаймыз. Содан соң 5-ті 8-ге көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 40-қа тең. 40-қа ойдағы 2-ні қосамыз. Қосындының мәні 42-ке тең болады. 42 санының 2-сін жазамыз, 4-ін ойда сақтаймыз. Соңында 5-ті 1-ге көбейтеміз. Көбейтінінің мәні 5-ке тең. 5-ке ойдағы 4-ті қосамыз. Қосындының мәні 9-ға тең болады. 184 пен 5-тің көбейтіндісі 920-ға тең. Балалар, сендер де өрнектерді жазбаша баған түрінде дұрыс есептедіңдер деп ойлаймын. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қысқаша жазылуы бойынша есептер құрастырыңдар. Балалар, бұл берілген қысқаша жазылуы бойынша мынада есеп құрастыруға болады. Үш кемеде 960 жолаушы бар. Бірінші кемеде 145 жолаушы. Ал екінші кемеде одан 4 есе артық жолаушы бар. Үшінші кемеде қанша жолаушы бар? Енді есептің шешуін жазайық. Ол үшін алдымен екінші кемедегі жолаушылар санын табу қажет. Екінші кемедегі жолаушылар санын табу үшін 145-ті 4-ке көбейтеміз. Көбейтіндіні баған түрінде жазбаша есептейік. Алдымен 4 мен 5-тің көбейтіндісін табамыз. Көбейтіндінің мәні 20-ға тең. 20-ның 0-ін жазамыз, 2-сін ойда сақтаймыз. Содан соң 4-ті 4-ке көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 16-ға тең. 16-ға ойдағы 2-ні қосамыз. Қосындының мәні 18-ге тең болады. 18 санының 8-ін жазамыз, 1-ін ойда сақтаймыз. Содан соң 4-ті 1-ге көбейтеміз. Көбейтіндінің мәні 4-ке тең. Оған ойдағы 1-ді қоссақ, қосындының мәні 5-ке тең болады. 145 пен 4-тің көбейтіндісі 580-ге тең. Демек, екінші кемеде 580 жолаушы бар екен. Енді үшінші кемедегі жолаушылар санын анықтайық. Ол үшін 960-тан 145 пен 580-нің қосындысын азайту қажет. 145 пен 580-нің қосындысы 725-ке тең. Ал 960-тан 725-ті азайтсақ, айырманың мәні 235-ке тең болады. Демек, үшінші кемеде 235 жолаушы бар. Жарайсыңдар, балалар. Сонымен бүгінгі сабақта 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрін үйрендіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сан есім. Бүгінгі сабақта сөйлемнен сан есімді табасыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырып, оларға жауап бересіңдер. Балалар, сан есім сөзтабы сендерге бұрыннан таныс. Есімізге түсірейік. Сан есім
заттың санын, ретін білдіретін сөз табы. Санесім, қанша, неше, нешінші деген сұрақтарға жауап береді. Ендеше балалар, мұндағы берілген сынесім мен санесімді кестеге орналастырайық. Сынесім, қандай қай деген сұраққа жауап берсе, санесім, қанша, неше, нешінші деген сұрақтарға жауап береді. Әдемі. Қандай? Сынесім. Бесінші. Нешінші? Санесім. Қанша? Қырық. Санесім. Қандай? Күшті. Сынесім. Қанша? Он бес. Санесім. Қандай? Суық. Сынесім. Қанша? 90. Санесім. Қандай? Қызық. Сынесім. Нешінші? 7-ші. Санесім. Қандай? Биік. Сынесім болады. Балалар, сынесім мен санесімді дұрыс ажыратқандарыңа сенімдімін. Келесі мәтініміз су деп аталады. Мәтінді оқимын. Мұқият тыңдаңдар. Күн төбеңді тесердей шақырайып тұр. Асан үйінен шығып, малды ауылдағы атасыныкіне беттеді. Демалыс кезінде атасына барып, сәлем бермекші. Орта жолға жетпей-ақ шөлдей бастады. Бекер қуырдақ жеген екенмін, деп ойлап келеді. Әбден шөл қысқанда еріні кезеріп, тамсанып қояды. Шіркін, бір ұрттам су болса ғой. Кенет ойына жолда кездесетін бұлақ түсті. Жалғыз аяқ жолмен соған қарай бұрылды. Міне, аңсаған бұлаққа да жетті. Қолын жуып жіберіп, уыстап су іше бастады. Тап-таза, мөп-мөлдір су ерекше тәтті сияқты көрінді. Шөлдегенде ішкен судың дәмділігіне ештеңе жетпес. Неткен рақат. Балалар, мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Асан қайда бармақшы болды? Асан ауылдағы атасына бармақшы болды. Жолда не кездесті? Жолда бұлақ кездесті. Бұлақтың суы қандай? Бұлақтың суы тап-таза, мөп-мөлдір, ерекше тәтті. Бұлақтың суы неліктен ерекше тәтті болды? Шөлдегенде ішкен судың дәмділігіне ештеңе жетпейді. Табиғаттың ең айбынды құбылыстарының бірі, сарқырама суға адамзаттың қызығушылығы ешқашан азайған емес. Биіктен көбіктене құлаған су ағынының жан жаққа шашыраған кристалдай таза тамшыларының еш жерде қайталанбас сұлулығына көз тоймайды. Сағаттап қарай бергін келеді. Қазақстандағы Жоңғар Алатауының территориясында орналасқан Бұрхан Бұлақ сарқырамасы қуаттылығымен және әдемілігімен танымал болған. Маңайдағы мұздақтардан ағып келетін ірілі-кішілі көптеген жылғалар құлама жарға қарай өршелене ұмтылған үлкен бір ағым болып біргетте орасан зор биіктіктен төмен қарай құлайды. Құлаған кезде қарқынын одан сайын жоғарылатқан су ағыны төмендегі босаға тастарға тарсылдай соғылады. Су шашырандысында пайда болатын кішкентай кемпір қосақтар күн сәулесімен құбылып ұшқын атады. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударыңдар. Сөз құрамындағы сандарды сөзбен жазып, сөздерді қайта оқиық. Кекілік. Алты бақан. Желтоқсан. Күшік. Түбір. Жетік. Балар, мұндағы алты бақан сөзінің мағынасын білесіңдер ме? Алты бақан – қазақтың ұлттық ойыны. Ендеше алты бақан туралы бейне материалға назар аударыңдар. Бір, екі, үш,
4, 5, 6. 6 бақан. Я. Өйткені оның 6 бақаны бар. Бақан деген не дейсіндер ме? Бабаларымыз ұзын, мұқты ағашты бақан деген. Міне, ұшында да мұқты. Бәрімізді көтереді. Қандай жақсы, бізге кезектесудің керегі жоқ. Бірге дейдеміз. Балалар, мәтіндегі сандарды сөзбен алмастырып, мәтінді бірге оқиық. Ересек адамның денесінде 40-50 литр су болады. Қанның 83%, бұлшық еттің 75%, мидың 74%, сүйектердің 22% судан тұрады. Денеде 20% су жетіспеушілігінің болуы өте қауіпті. Қажетті мөлшерде су ішпегенде мидың жұмыс істеуі баяулайды. Денеде болатын күніне 2-4 литр су шығынының орнын қайта толтырып отыру қажет. Балалар, мәтіндегі сан есімдердің жазылуына назар аударыңдар. Күрделі сан есімдердің құрамындағы сөздер бөлек жазылатын естеріңнен шығармаңдар. Сан есімдер сөйлемде қай сөзбен байланысқан? 40-50 литр сөзбен байланысады. 83, 75, 74, 22, 20 сөздері пайыз сөзімен байланысады. 2-4 литр сөзімен байланысады. Балалар, келесі жаңылтпашты жаңылмай айтып көріңдерші. Бірінші ақырын оқимын. Арқада 6 арқар бар, қырқада 40 арқар бар, қырқ арқарда қарт арқар бар, 6 арқарда мар қарқар бар. Енді тез айтып көрейік. Арқада 6 арқар бар, қырқада 40 арқар бар, қырқ арқарда қарт арқар бар, 6 арқарда мар қарқар бар. Балалар, жаңылмай айталдыңдар ма? Жаңылтпаштағы сан есімдердің қай сөзбен байланысқанын көрсетейік. 6 арқар, 40 арқар, 40 арқарда, 6 арқарда сөздермен байланысқан. Келесі тапсырмада сөз жұмбақ берілген. Сөз жұмбақты бірге шешейік. Бірінші, екі деген не? Сан. Екінші, бір минутта неше секунд бар? 60. Келесі, бес сөзіне сұрақ қой. Қанша? Үшінші сөзіне сұрақ қой. Нешінші? 5 пен 3 сандарының қосындысы 8-ге тең. Келесі, қасиетті сан 7. Жау жүрек 1000 бала. Жарайсыңдар балалар. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер сөйлемнен сан есімді таптыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырып, оларға жауап бердіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – дыбыс қалай пайда болады, дыбысты қалай естейміз, және дыбыстың қасиеттерін қалай пайдаланады. Бүгінгі сабақта қандай заттар дыбыс шығаратынын, дыбыс қалай таралатынын анықтайсыңдар. Дыбыс қаттылығының ара қашықтыққа байланысты болатынын түсініп, дыбыс қаттылығын өлшеп үйренесіңдер. Жануарлардың не үшін дыбыс шығаратынын білесіңдер. Ал енді мына суретке назар аударайық. Қандай заттар дыбыс шығара алады? Зат дыбысты қалай шығарады?
дыбысты қаттырақ шығару үшін не істеу керек? Дыбыс шығаратын заттарға музыкалық аспаптар жатады. Суретте көрсетілген домбыра, аса таяқ және дауылпас сияқты. Дыбысты қалай шығарады? Зат дыбыс шығару үшін оны шерту, соғу немесе қозғалту керек. Дыбыс қаттырақ шығу үшін, яғни қаттырақ жылдамырақ қозғалту қажет. Дыбыс қалай таралады? Мына суреттерге назар аударайық. Дыбыс көзінен шыққан дыбыс жан жаққа таралады. Қатты дене мен су дыбысты күшейтеді, әрі жылдам таратады. Мысалы, ауаға қарағанда суда дыбыс 5 есе жылдам таралады. Масалар мен зауза қоңыздар ұшқан кезде дыбыс шығарады. Бұл дыбыс олардың қанатының қозғалысынан пайда болады. Егер зат белгілі бір жиілікте қозғалысқа түссе, мұндай қозғалысты тербеліс деп атайды. Егер тербеліс жиі болса, дыбыс жоғары болады. Балалар, сендер білесіңдер ме? Театр ғимаратын ерекше жобамен салады. Қабырғасы мен төбесінің пішіні көрермен залына дыбыстың бір келкі таралуын қамтамасыз етеді. Соның арқасында адамдар залдың қай жерінде отырса да әртістердің дауысын, музыкалық аспаптардың әуенін жақсы ести алады. Ал енді мына сұраққа ойланып көрейік. Ғарышта дыбыс естіле ме? Я, балалар, ғалымдардың зерттеуі бойынша ғарышта дыбыс таралмайды. Себебі ғарышта ауа жоқ. Естеріңде сақтаңдар. Біз естейтін дыбыстың көбі шын мәнінде ауаның қозғалысы болып табылады. Дыбысты тербелістегі дене шығарады. Осы тербеліс ауа арқылы басқа денелерге таралады. Дыбыс қаттылығын өлшеу. Дыбыс деңгейінің қаттылығын өлшеу үшін арнайы өлшем бірлік қолданылады. Оны децибел деп атайды. Ал енді балалар, әр түрлі нысандардың дыбыс деңгейінің қаттылығын көрейік. Ұшақтың гүрілі 120 децибел, шаңсорғыш шуылы 70 децибел, жапырақтың сыбдыры 10 децибел, адамдардың сөйлесуі 50 децибел, метро пойызы 100 децибел, адамдардың айқайы 75 децибел. Балалар, шуды қандай жерлерден естейміз? Шудан қалай қорғануға болады? Я, шуды жөндеу жұмыстары кезінде, немесе музыкалық аспаптардан қатты шыққан дауыстан, және де автокөліктердің, жалпы көліктердің қозғалысынан естейміз. Енді осы шудан қорғану үшін біз есік терезелерді жауып қоюымыз керек, немесе арнайы құлаққап киюіміз қажет. Ал енді мына сұраққа ойланып көрейік. Құлаққап қай кезде пайдалы, қай кезде зиян? Я, балалар, көп адамдардың музыканы құлаққап арқылы тыңдап жүргенін көрген болатынсың. Бірақ осы құлаққап арқылы естіген дыбыстың сенің құлағыңа тигізетін зардабы бар екенін ұмытпа. Сендер білесіңдер ме? Дыбыс қаттылығын қарапайым құрал рупордың көмегімен күшейтуге болады. Ондай құралды жасау оп-оңай. Ол үшін қолды түтік етіп, ауызға тақап, сөйлеу керек. Сонда дыбыстың алысқа таралғанын байқаймыз. Есте сақтаңдар. Шудың қалыпты деңгейі 30 децибел. Дыбыс көзінен қабылдаушыға дейінгі ара қашықтық алыстаған сайын дыбыстың қаттылығы азаяды. Жануарлардың дыбыстары. Жануарлар түрлі дыбыстар шығарады. Арыстан басқа жануарлар жақындаса, өз мекені екенін ескертіп, ырылдайды. Оның төмен дыбысты ырылы бірнеше шақырымға жетеді. Сарышына қауіп сезсе,
өзінің шиқылымен маңайындағыларға хабар береді. Аңдар өте әлсіз, естілер естілмес дыбыстарға дейін естейді. Балалар, сендер білесіңдер ме? Көк киттер бір-бірімен дыбыс шығару арқылы сөйлеседі. Олар бірін-бірі 1600 километрден астам қашықтықтан естейді. Ал дыбыстарының қаттылығы реактивті ұшақтың дыбысынан да күшті. Есте сақтаңдар. Дыбыстың қаттылығы ара қашықтыққа байланысты болады. Төмен дыбыстар жоғарғы дыбыстарға қарағанда алысқа жақсы жетеді. Сонымен дыбыс шығаратын заттар, музыкалық аспаптар туралы айттық. Қазақ халқы өнерге жақын болғандықтан музыкалық аспаптары да көп. Балалар, қазақ халқының ұлттық аспаптарын жасырып көрсем, таба аласыңдар ма? Ендеше музыкалық аспаптарға байланысты сөз жұмбақ шешіп көрейік. Көмек ретінде дыбыс сөзін жазып қойдым, және суреттерді шығарып отырамын. Бірінші сұрақ. Қазақтың көне ұрмалы, қатты дыбысты музыкалық аспабы. Я, ды дыбысына басталады. Әрине, бұл даңғыра, тамаша. Екінші, қазақтың үрмелік көне музыкалық аспабы. Бұл сыбызғы, тамаша. Үшінші, қазақ халқының көне аспаптарының бірі таңғаларлық пішінді және ғажайып сазды бай тембрлі аспап. Жарайсындар, бірден тапқан шығарсындар. Бұл әрине қобыз. Келесі. Ысқырып ойналатын үрмелі аспапты қалай атайды? Міне суретін қарап таны алдыңдар ма? Дұрыс айтасындар, бұл сырнай. Ал енді соңғысы. Тұтас ағаштан жасалған. Қоңырау ілінген, сілкіп ойнайтын аспапты қалай атаймыз? Я, дұрыс таптыңдар, бұл аса таяқ. Міне балалар, біз айтқан барлығы қазақтың ұлттық музыкалық аспаптары. Естеріңде сақтап алыңдар. Ал енді балалар, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Бүгін сендер қандай заттар дыбыс шығаратынын және дыбыстың қалай таралатынын анықтадыңдар. Дыбыс қаттылығының ара қашықтыққа байланысты болатынын түсініп, дыбыс қаттылығын өлшеуді үйрендіңдер. Жануарлардың не үшін дыбыс шығаратынын білдіңдер. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Төртінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, математика, жаратылыстану, дүниетану, әдебиеттік оқу, цифрлық сауаттылық, ағылшын тілі және орыс тілі пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы санды және әріпті өрнектер. Өрнектерді түрлендіру. Бүгінгі сабақта санды және әріпті өрнектерді түрлендіруді үйренесіңдер. Екінші тапсырма. Өрнектің қалай құрылғанын түсіндіріңдер. Берілген өрнекке назар аударамыз. Өрнекті басқаша қалай атауға болады? X неше рет алынды? 1, 2, 3, 4. Демек, X 4 рет алынды. Ендеше, X-тен 4 рет дегенді қысқаша ықшамдап, 4 саны мен X әрпінің көбейтіндісі, немесе 4X деп жазуға болады. Мұндай жағдайда көбейту таңбасы
көбінесе жазылмайды. Ендеше есте сақтаңдар, нәтижесінде әлде қайда қарапайым өрнек алынатын түрлендіру өрнекті ықшамдау деп аталады. Үшінші тапсырма. Есептің шарты бойынша өрнек құрыңдар. Үстел үстінде қарындаштар салынған үш түрлі қорап жатыр. Бірінші қорапта бірнеше қарындаш. Екіншісінде одан екі есе артық, ал үшіншісінде біріншісіне қарағанда үш есе артық қарындаш бар. Қарындаштардың санын көрсететін өрнек құрыңдар. Бірінші қораптағы қарындаш саны белгісіз болғандықтан X дейміз. Ал екінші қораптағы қарындаш саны бірінші қорапқа қарағанда 2 есе артық болғандықтан 2 саны мен X әрпінің көбейтіндісі түрінде жазамыз, яғни 2X. Ал үшінші қораптағы қарындаш саны бірінші қорапқа қарағанда 3 есе артық болғандықтан 3 саны мен X әрпінің көбейтіндісі түрінде жазамыз, яғни 3x. Осы барлық 3 қораптағы қарындаштар санын анықтау үшін x қосу 3x түріндегі өрнек жаздық. Енді осы өрнекті түрлендірейік. X бұл бір саны мен x-тің көбейтіндісі түрінде, ал 2x бұл 2 саны мен X әрпінің көбейтіндісі, ал 3x 3 саны мен X әрпінің көбейтіндісі түрінде. Үлестірімділік қасиетін қолданып, 1, 2, 3 сандарының қосындысын анықтап аламыз. Қосындының мәні 6-ға тең, яғни жауабы 6 саны мен X әрпінің көбейтіндісі 6x. Пайымдауды түсіндіріңдер. 5x өрнегін қарастырайық. Бұл 5 саны мен X әрпінің көбейтіндісі. 5 саны бұл санды көбейткіш, ал X әрпі әріпті көбейткіш. 3X пен 2X-ті өрнегін ықшамдап, 2 және 3 сандарын қостық, ал әріпті көбейткішті өзгеріссіз қалдырдық. Әріптері бірдей өрнектерді ғана қосуға және азайтуға болады. Мысалы, 3А мен 2А-ның қосындысын анықтайық. Әріптері бірдей, сондықтан да 3 пен 2-ні қосуға болады. Қосындының мәні 5А-ға тең. 3X пен 5А өрнегін ықшамдауға болмайды. Себебі өрнектің әріптері әртүрлі. X және А әріптері берілген. Төртінші тапсырма. Тапсырманы орындаңдар. Үлестірімділік қасиетті қолданып, өрнектерді ықшамдаңдар. 7x пен 2x-тің қосындысын табамыз. 7x бұл 7 саны мен x әрпінің көбейтіндісі. Ал 2x 2 саны мен x әрпінің көбейтіндісі. Үлестірімділік қасиетті қолданамыз. 7 саны мен 2 сандарын қосып аламыз. 9-ға тең. Яғни жауабы 9 саны мен x-тің көбейтіндісіне тең 9x. 13c мен 3c сандарының айырмасын анықтаймыз. Жауабы 10c-ға тең. Келесі өрнекті ықшамдайық. 9a мен 6a-ның қосындысын анықтаймыз. 9a бұл 9 саны мен a-ның көбейтіндісі, ал 6a 6 саны мен А әрпінің көбейтіндісі. Үлестірімділік қасиетті пайдаланып, сандарды қосамыз. 9 бен 6-ның қосындысы 15-ке тең. Жанына А әрпін жазамыз. Жауабы 15А-ға тең болды. 11Y пен 3Y-тің айырмасын анықтайық. 11Y бұл 11 саны мен У әрпінің көбейтіндісі болса, 3Y 3 саны мен Y әрпінің көбейтіндісі. Үлестірімділік қасиетті қолданамыз. 11 мен 3-тің айырмасын анықтап, жанына Y-ті жазамыз. Жауабы 8 Y-ге тең болды.
Көбейтудің терімділі қасиетін қолданып, өрнектерді ықшамдаңдар. 3 игрек пен 5-тің көбейтіндісін 10-ға көбейтеміз. Ол үшін 3, 5, 10 сандарының көбейтіндісін анықтап аламыз. Жанына X әрпін жазамыз. Жауабы 150X-ке тең болды. 4 пен 2 игректің көбейтіндісін 15-ке көбейтейік. Ол үшін 4, 2, 15 сандарының көбейтіндісін анықтап аламыз. Көбейтіндінің мәні 120-ға тең. Жанына игрек әріптік көбейткішті жазамыз. 70 пен 50 игректің көбейтіндісін 2-ге көбейту үшін 70, 50, 2 сандарының көбейтіндісін есептейміз. Көбейтіндінің мәні 7000-ға тең, яғни 7000Y. 6А мен 300-дің көбейтіндісін 50-ге көбейту үшін 6, 50, 300 сандарының көбейтіндісін табамыз. Көбейтіндінің мәні 90000-ға тең, жанына А әріптік көбейткішті жазамыз. Жауабы 90000-аға тең болды. 8-ші тапсырма. Өрнектерді ықшамдап, олардың мәнін табыңдар. 5x пен 8x-тің қосындысын анықтаймыз. Мұндағы x-тің мәні 13-ке тең. Өрнекті ықшамдап аламыз. 5 пен 8-дің қосындысын анықтаймыз 13-ке тең. Жанына x әріптік көбейткішті жазамыз. Жауабы 13x-ке тең. Мұндағы x-тің орнына x-тің мәнін қоямыз. 13 пен 13-тің көбейтіндісі 169-ға тең болды. 12Y пен 6Y-тің айырмасы. Мұндағы Y-тің мәні 6-ға тең. 12Y пен 6Y-тің айырмасын анықтап аламыз. 12 саны мен 6-ның айырмасын анықтаймыз 6-ға тең. Y-ті жазамыз. Жауабы 6Y. Y-тің орнына Y-тің мәнін қоямыз. 6 мен 6-ның көбейтіндісі 36-ға тең болды. 11-ші тапсырма. Өрнектерді ықшамдаңдар. 15А мен 4-тің көбейтіндісін анықтаймыз. 15 пен 4-тің көбейтіндісі 60-ға тең. Жауабы 60А. 3, Б мен 12-нің көбейтіндісін анықтау үшін 3 пен 12-нің көбейтіндісі 36-ға тең, жауабы 36Б. 17А мен 5-тің көбейтіндісі 85А-ға тең болды. 11А көбейтіндінің мәні 77А-ға тең. Келесі өрнекті ықшамдап аламыз. 21-дыдан 18-дінің айырмасын анықтаймыз. 3-дыға тең. Жауабы 3-ді мен 3-тің қосындысы түрінде ықшамдалды. Келесі өрнекті ықшамдайық. Ол үшін 14А мен А-ның қосындысын есептейміз. 15А-ға тең. Және 9 мен 4 сандарының қосындысын анықтап аламыз. Жауабы 15А мен 13-тің қосындысы түрінде өрнекпен ықшамдалды. Бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Есептің шарты бойынша өрнеге құрдыңдар. Санды және әріпті өрнектерді түрлендіруді үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіндер ме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы байқоңырым мақтанышым, сын есім. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұнын айтасыңдар, сын есім туралы білетіндеріңді еске түсіресіңдер. Суретке назар аударамыз, не бейнеленген? Байқоңыр ғарыш айлағы бейнеленген. Бұл еліміздің қай өңірінде орналасқан?
Қызылорда облысында орналасқан. Біздің оқитын мәтініміз осы Байқоңыр ғарыш айлағы туралы болмақ. 33-ші жаттығу. Байқоңыр халықаралық ғарыш айлағы. Оқушылар, мәтінді оқығанда негізгі тұстарын белгілеп отырыңдар. Ғарыш алаңы, ғарыш айлағы, ғарыштық аппараттарды құрастыруға, сынап, ұшыруға арналған ғимараттар мен техникалық құралдар орналасқан жер. Байқоңыр бүгінгі таңдағы халықаралық ғарыш айлағы. Одан көп деген елдің ғылыми және коммерциялық зерттеу бағдарламалары бойынша жердің жасанды серіктері, сондай-ақ АқШ, Германия, Франция, Үндістан ғарышкерлерінің интернационалдық құрамы мен ғарыш кемелері ұшырылды. Байқоңырдан Восток, Восход, Союз, Прогресс сипатындағы барлық ғарыш кемесі, Салют, Мир орбиталық станциялары ұшырылды. Қазақстан жерінен аспанға космос, протон, зонд, прогноз топтамасын қамтыған жердің ондаған жасанды серігі жіберілген. Бұлар халық шаруашылығының ғарыштағы бағдарламаларын жүзеге асыру мақсатында жасалды. Олардың байланыс құралдарын, метеорология, биология, қорғаныс, экономиканы дамытудағы маңызы зор болды. Оқушылар мәтіне туралы болды. Байқоңыр ғарыш айлағы туралы болды. Сендер негізгі тұстарын белгіледіңдер. Енді сол бойынша мазмұнын айтасыңдар. Осы мәтінде кездескен метеорология сөзінің мағынасымен танысайық. Метеорология – ауа райы мен басқа да атмосфералық құбылыстарды зерттейтін ғылым саласы екен. Оқушылар, суретке назар аударамыз. Біз жемістерді, көкөністерді және құстардың суретін көріп отырмыз. Бұл заттардың алуан түрлі белгілері бар. Олай болса қазір соларға топтастыру жасайық. Заттың түсі – ақ, көк, қызыл. Дәмі – тәтті, ащы, қышқыл. Көлемі – үлкен, кіші, аласа. Көрінісі – әдемі, лас. Сапасы – жақсы, жаман, нашар. Салмағы – ауыр, жеңіл. Яғни бұл сөздер сын есімдер екен. Енді сын есімнің ережесін есімізге бір түсіріп алайық. Заттың сынын, түртісін, сапасын, көлемін білдіретін сөздер сын есім деп аталады. Сын есім қандай, қай деген сұрақтарға жауап береді. 34-ші жаттығу. Мәтінді оқып, көшіріп жазамыз. Алдымен мәтінді оқып алайық. Ғарыш кемесін орбитаға шығару үшін қуатты зымыран қозғалтқышы мен отын қажет. Ал зымыран жоғары температураға төзімді жеңіл материалдан жасалуы тиіс. Мұның үстіне ғалымдардың ғарыш кемесі мен жер арасында сенімді байланыс құралдарын да ойластыруы керек. Енді осы мәтінді көшіреміз. Көшіріп болсақ, мәтіндегі сын есімдерді тауып, астын сызайық. Қуатты, жоғары, төзімді, жеңіл, сенімді. Енді осы сын есімдердің қайсы негізгі, қайсы туынды. Қазір анықтайық. Негізгі сын есімдер жоғары, жеңіл. Ал туынды сын есімдер қуатты, төзімді, сенімді. Қуатты түбірі қуат. Зат есім сұрағы не? Оған ты деген жұрнақ жалғанды туынды сын есім пайда болды. Төзімді түбірі төзім. Ді
журнақ. Сенімді түбірі сенім. Ді журнақ. Оқушылар, негізгі және туынды сінесім дегеніміз не? Ережесін есімізге түсірейік. Ешбір қосымшасыз негізгі түбір күйінде жұмсалатын сінесімді негізгі сінесім дейді. Мысалы, үлкен, тар, жасыл, сұйық. Түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған сінесімді туынды сінесім дейді. Мысалы, денелі, жазғыш, сәнқой. 35-ші жаттығуға назар аударамыз. Берілген сінесімдерге қандай зат сәйкес келеді? Қазір анықтайық. Қалың, ұзын, қысқа, бұйра. Бұл сінесім. Енді қандай затқа сәйкес келеді деп ойлайсыңдар? Әрине ол шаш екен. Енді келесіні анықтайық. Биік, кең, жарық не болады? Ол бөлме болады екен. Мінекей балалар, біз сінесім арқылы заттың атын таптық. 36-шы жаттығу. Жұмбақты оқып, жатқа жазыңдар. Үлкен алтын табақтан әлемге нұр таратқан. Жұмбақтың шешуі не деп ойлайсыңдар? Әрине ол күн екен. Енді осы жұмбақты көшіреміз. Көшіріп болсақ, жұмбақтағы сінесімді тауып, астын сызайық. Қандай табақтан? Үлкен табақтан. Қандай табақ? Алтын табақ. Яғни бұлар негізгі сын есім екен. Балалар, кестедегі мәліметті оқиық. Салмағы 560 тонна, 200 тонна, 60 тонна. Жылдамдығы сағатына 900 километр, сағатына 500 километр, сағатына 700 километр. Түсі ақ, қара, көк. Пайдасы уақытты үнемдеу үшін, адамдарды тасу үшін. Осы кестедегі мәліметтерді пайдаланып, менің ұшағым тақырыбында мәтін құрастырыңдар. Оқушылар, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Сендер нені білдіңдер? Мәтіннің мазмұнын айтып, сінесім туралы білетіндеріңді еске түсірдіңдер. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы – еліміздің жер бедері қандай? Ғарышта не бар? Бүгінгі сабақта еліміздің жер бедерінің ерекшелігімен танысасыңдар, галактиканың не екенін білесіңдер. Балалар, өткен сабақты еске түсіру үшін сұрақтар қояйын. Әлемдегі ең ірі таулар мен жазықтарды атаңдаршы? Олар Гималай, Тянь-Шань, Альпы. Тау түрлері биіктігіне қарай аласа, орташа биік болады. Сонымен қатар Амазонка, Шығыс Еуропа жазығы бар. Жазықтардың тегіс және төбелі болатынын білесіңдер. Жазықтар ойыс, ойпат, қырат, төбе, үстірт деп те бөлінеді. Тамаша балалар, өткен сабақты еске түсірдік. Ал біздің елде қандай таулар бар? Балалар, мына таулар біздің елімізде орналасқан.
Бұл тау жоталарының жалпы атауы Алатау деп аталады. Қалай ойлайсындар? Неліктен Алатау деп атаған? Ия, балалар, биік тау басында мәңгі қар мен мұздықтар жатады. Бұл жаз айларында да ермейді. Бірақ бір жері ақ, бір жері қара болып көрінеді. Сондықтан Алатау деп атаған. Тағы қандай тауларды білесіңдер? Мысалы, өздерің тұрып жатқан жерде тау бар ма? Ол тау қалай аталады? Ол тауды неліктен олай атаған? Үлкендерден сұрап біліңдер. Төменгі сыныптарда оқығандарың есте шығар. Таулардың көбіне еліміздің шығысында және оңтүстік шығысында орналасатынын білесіңдер. Балалар, мынау Қазақстан Республикасының физикалық картасы. Картада таулар қоңыр түспен берілген. Тау биік болған сайын қоңыр түс қоюлана түседі. Алатау сияқты биік таулардың басынан қысы жазы қар мен мұз кетпейді. Таулардың арасынан сарқырап тау өзені ағып жатады. Бұндай өзендер терең шатқалдарда кездеседі. Биік тау беткейлерінде қарағайлы ормандар мен аралас ормандар да кездеседі. Өткен сабақта таудың ең биік нүктесін шың деп атаймыз дедік. Гималай тау сілемдерінің ең биік нүктесі Эверест. Бұл әлемдегі ең биік шың. Ал Қазақстанның ең биік нүктесі Іле Алатауындағы Хан Тәңірі шыңы. Оның биіктігі 6995 метр. Ал Қазақстандағы ең төменгі нүкте Маңғыстаудағы Қарақия ойысы. Оның тереңдігі 132 метр. Шарын шатқалы Қазақстандағы қайталанбайтын өте әдемі ерекше жер. Шатқалдың ұзындығы 154 километр. Шатқалдың ортасында Шарын өзені ағып жатыр. Шарын шатқалы Алматы қаласынан 195 километр жерде орналасқан. Олай болса, еліміздің солтүстігі мен батысы жазықты болса, шығысы мен оңтүстігі таулы болып келеді. Балалар, адамдар егінді қандай жерлерге егеді? Дұрыс, егінді жазықты жерлерге егеді. Солтүстік Қазақстанның жерлері жазық әрі топырағы құнарлы болып келеді. Сондықтан да осы жерлерге астық өсіріледі. Ал мыналар төбелі жазықтар. Төбелі жазықтар еліміздің орталығында кездеседі. Олай болса, есте сақтаңдар балалар. Таулар Тянь-Шань, Алтай, Жетісу, яғни Жоңғар Алатауы, Сауыр Тарбағатай. Аласа таулар Сарыарқа, Мұғалжар, Маңғыстау. Қыраттар мен үстірттер, Үстірт, Бетпағдала, Торғай. Ал жазықтар Батыс Сібір, Тұран, Каспий маңы, Ойпаты. Міне балалар, бұл біздің еліміздің жер бедері. Ал ғарышта не бар? Галактика деген не? Мына суретке назар аударындар. Бұл түнгі аспан. Түнгі аспаннан не байқадыңдар? Ия, балалар,
Мұны жұлдыздар шоғыры деп атауға болады. Ал бұл құш жолы деп аталады. Себебі жерден қарағанда жұлдыздар көп болғандықтан жол сияқты көрінеді. Сондықтан құс ұшатын жол деп аталған. Ғарыш кеңістігі мен жұлдыздар ғаламды құрайды. Жұлдыздар ғаламда қалай болса солай ретсіз орналаспайды. Олардың белгілі бір орыны бар. Жұлдыздар бірігіп галактиканы құрайды. Міне, сондықтан да түнгі аспаннан көрінетін жұлдыздардың бәрі біздің галактикамыз. Біздің галактикамыз құш жолы деп аталады. Ал біздің галактиканың пішіні қандай деп ойлайсыңдар? Ия, балалар, шар тәрізді. Неге? Себебін білу үшін мынандай қарапайым тәжірибе жүргізейік. Балалар, бізге бұл тәжірибеге мақта, жүн, ермексаз қажет болады. Мен осы заттарды кезек-кезек алақаныма салып, айналдырып көрейін. Қандай нәтиже береді екен? Мысалы, мынау мақта. Алақаныма салып, біраз айналдырайын. Міне, сәл уақыт өткенде мақтаның пішіні өзгерді. Енді жүнді көрейік. Оны да алақаныма салып, біраз уақыт айналдырайын. Қандай нәтиже байқадық? Жүннің де жинақталғанын байқадық. Мынау жалпақ болып тұрған ермексаз. Бұл ермексазды да алақаныма салып, біраз уақыт айналдырайын. Қандай нәтиже береді екен? Міне, балалар, ермексазды айналдырғанда шар тәрізді дөңгелек болды. Балалар, барлық заттар шар тәрізді затқа айналды. Неліктен шар тәрізді болуына не себеп болды? Әрине, алақанға салып, дөңгелете айналдыру әсер етті. Яғни, бұл тартылыс күші гравитация әсері. Осы күштің әсерінен барлық дене бір-біріне тартылады. Денелер үлкен болған сайын, олар шар тәрізді дөңгелене түседі. Міне, балалар, біздің галактикамыз 100 миллиард жұлдыздан, газдардан, түрлі ғарыш денелерінен тұрады. Ол спираль тәрізді қозғалады. Сондықтан да олар өз орбитасынан шығып кетпейді. Тамаша, балалар, олай болса, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Бүгінгі сабақта еліміздің жер бедері түрлі болып келетінін білдіңдер. Галактиканың не екенін, оның қалай аталатынын түсіндіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Бесінші сынып оқушылары, Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, математика, Қазақстан тарихы, жаратылыстану, дүниежүзі тарихы, ағылшын тілі, информатика және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ғарыш әлемі. Бүгінгі сабақта дауыс ырғақтары арқылы қыстырма, қаратпа, одағай сөздерді еркін қолданып, диалогке даярлықсыз қатысасыз. Өз пікіріңізді білдіресіз. Төлсіз және төлеу сөзбен
танысасыз. Ғарыш әлеміне саяхат жасап, ғарыш кеңістігін тамашалағысы келмейтін адам жоқ шығар. Ал енді осы ғарыш әлемін зерттеудің бізге қаншалықты пайдалы екендігін ойланып көрдіңіздер ме? Бейне материалға назар аударайық. Көптеген жылдар бойы ғарыш саласына тәртіп жетіспеді. Оның жұмысын реттейтін нақты басқарушы орган мен даму стратегиясы болмады. Және қызметі бір жолға қойылмай келді. Алайда сарапшылар осы саланы қолға алу керек деген пікірді жиі айтты. Себебі сала маңызды, оған бақылау мен қаржы қажет деп отыр мамандар. Мұны қолға алмаса, еліміз ғарыштық жүйелерді сырттан сатып алып, қолдануды жалғастыра береді. Ал бұдан пайда жоқ. Себебі еліміз тәжірибе жинақтай алмайды. Бұл стратегиялық маңызы бар ғарыш саласына тиімсіз. Осы сала дамитын болса, оның көмегімен экологиялық апаттар туралы алдын ала ақпарат алуға, сапалы байланысқа қол жеткізуге, ауыл шаруашылығы өнімдерінің қандай көлемде өнім беретінін болжауға мүмкіндіктер ашылады. Алайда ол үшін ғылыми жұмыстар бір жолға қойылып, дұрыс жүргізілуі керек. Оқушылар, бейне материалды көрсеңіздер, ғарыш әлемін зерттеу адамзат баласы үшін аса маңызды әрі өте қажет екенін білдіңіздер. Ал енді тапсырма орындайық. Мәтінді мұқият оқыңыз. Күні бойы ойнаған Ербол үйге ымырт уақытында келді. Шаршағаны соншалық, кешкі асқа да қарамай, төсегіне құлай кетті. Сол күні ол шым-шытырық, бірақ қызық түс көрді. Аулада достарымен ойнап жүрген Ерболды анасы үйге шақырғандай болды. Үйіне келсе, анасы жоқ. Анасының орнына үйде көздері шыныдай үлкен, қолаяқтары шидей жіңішке, бастары қазандай үлкен, бойлары бір тұтам жат ғаламшарлықтар жүр екен. Ештеңені түсінбеген Ербол таңыр қаған кейіппен: «Өй, сендер кімсіңдер?» деді. «Қорықпа, біз саған жамандық жасамаймыз. Біз сенің өскенде ғарышкер болғын келетінін жақсы білеміз. Сол себепті саған көмектесу үшін ғарыш кеңістігінен келдік», дейді. Ербол бір сәтке де ойланбай, жат ғаламшарлықтар мен ғарыш кеңістігіне сапар шегеді. Жат ғаламшарлықтар Ерболды бірінші жер серігі Айға апарды. Олар Ерболға айдың жер серігі екенін және жерді айнала қозғалатынын, сол айналған уақыт бір айға тең болатынын түсіндіріп жатты. Олар Ерболға басқа да ғаламшарларды көрсетті. Ал енді қайтатын кез жетті. «Саған саяхат ұнады ма, Ербол?» деп сұрады жат ғаламшарлықтар. «Әрине, бұл мен үшін естен кетпес сәт болды. Біздің саған деген сыйлығымыз бар. Бұл қораптың ішінде кішкене тетікше бар. Бұл тетікшені бір рет бассаң, сенің өміріңді қас қағым сәтте өзгертеді», деп сыйлықты ұсынды. Сөйтіп олар Ерболды үйіне жеткізеді. Таңертең ұйқыдан тұрған Ерболдың қолында кішкене тетікшелі қорап жатты. Бұған сенер сенбесін білмеген Ербол тезірек Байқоңыр ғарыш айлағына барғысы келді. Мінекей оқушылар, мәтінді оқысаңыздар, енді тапсырма орындайық. Қарамен жазылған сөздердің мағынасын көрсетіңіз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауаппен салыстырып көріңіздер. Бірінші, үйде бойлары бір тұтам жат ғаламшарлықтар жүр екен. Бір тұтам деген сөздің мағынасы тым қысқа. Келесі, тетікшенің бірін бассаң, саған қас қағым сәтте тамақ әзірлейді екен. Қас қағым сәтте тез. Үшінші, жер шарын алақандағыдай көруге болады. Алақандағыдай, анық. Төртінші,
Ербол үшін бұл естен кетпес сәт болды. Естен кетпес, яғни ұмытылмас. Соңғысы, кішкене тетікшенің құдіретке ие екеніне Ерболдың көзі жетті, яғни сенді. Мінеке оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дәл осындай болды деген сенімдемін. Жарайсыздар. Келесі тапсырманы орындайық. Диалогты рөлге бөліп, оқып, ішінен қаратпа, қыстырма, одағай сөздерді табыңыз. Ал, жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Өй, сендер кімсіңдер? Бұл диалогтегі қызылмен белгіленген өй, одағай сөз. Көкпен белгіленген ербол, қаратпа сөз. Әрине, қыстырма сөз. Мінеке оқушылар, осы тапсырманы орындау арқылы, сіздер қыстырма, қаратпа, одағай сөздерді қайталап еске түсірдіңіздер. Ал енді келесі тапсырмада төрт сөйлем арқылы ойыңызды тұжырымдаңыз. Өз пікіріңізді бір сөйлеммен жазыңыз, өз пікіріңізді бір сөйлеммен дәлелдеңіз. Мысал келтіріңіз. Мәтіннің идеясын бір сөйлеммен жазыңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Пікір. Ербол үшін бұл естен кетпес сәт болды. Дәлел. Таңертең ұйқыдан тұрған Ерболдың қолында кішкене тетікшелі қорап жатты. Бұған сенер-сенбесін білмеген Ербол тезірек Байқоңыр ғарыш айлағына барғысы келді. Мысал, олар Ерболға айдың жер серігі екенін және жерді айнала қозғалатынын, сол айналған уақыт бір айға тең болатынын түсіндіріп жатты. Олар Ерболға басқа да ғаламшарларды көрсетті. Қорытынды. Ғарыш кеңістігі өте әсем. Ғарыш әлеміне саяхат жасау әрбір адамның арманы. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз осы үлгіде болды деген сенімдемін. Жарайсыздар. Ал енді келесі тапсырманы орындамас бұрын алдымен төл сөз және төлеу сөз туралы мағлұмат алып алайық. Төл сөз – біреудің сөзін ешқандай өзгеріссіз түп нұсқасын сақтай отырып жеткізу. Мысалы, еңбек түбі – береке дейді халық. Төлеу сөз – сөйлеуші өз сөзінің ішінде басқа біреудің сөзін өзгертіп, жалпы мазмұнын ғана сақтап айтқан сөз. Мысалы, халық – еңбектің түбі береке екенін айтқан. Мінеке оқушылар, ережемен таныстық, енді осыған байланысты тапсырма орындайық. Мәтіннен төл сөз және төлеу сөзді табыңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, дұрыс жауаппен тексеріп көрейік. Төл сөз. Өй, сендер кімсіңдер? Қорықпа, біз саған жамандық жасамаймыз. Біз сенің өскенде ғарышкер болғын келетінін жақсы білеміз. Сол себепті саған көмектесу үшін ғарыш кеңістігінен келдік. Ал енді қайтатын кез жетті. Саған саяхат ұнады ма, Ербол? Әрине, бұл мен үшін естен кетпес сәт болды. Біздің саған деген сыйлығымыз бар. Бұл қораптың ішінде кішкене тетікше бар. Бұл тетікшені бір рет бассаң, сенің өміріңді қас қағым сәтте өзгертеді. Төлеу сөз.
Олар Ерболға айдың жер серігі екенін, және жерді айнала қозғалатынын, сол айналған уақыт бір айға тең болатынын түсіндіріп жатты. Оқушылар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, төл сөзде Ерболдың және жат ғаламшарлықтардың сөздері ешқандай өзгеріссіз беріліп тұр. Ал төлеу сөзде сөйлеуші жат ғаламшарлықтардың сөзін өзгертіп, жалпы мазмұнын сақтап айтып тұр. Сіздердің де жауаптарыңыз осы үлгіде болды деген сенімдемін. Жарайсыздар. Ал енді сабағымызды қорытындылайық. Сіздер бүгінгі сабақта дауыс ырғақтары арқылы қыстырма, қаратпа, одағай сөздерді еркін қолданып, диалогке даярлықсыз қатыстыңыздар. Өз пікірлеріңізді білдірдіңіздер. Төл сөз және төлеу сөзбен таныстыңыздар. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін біз проценті бойынша санды табу тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта сіз берілген проценті бойынша санды табуды үйренесіз. Еске түсірейік болар, проценті бойынша санды қалай табатын едік? Ол үшін ережеге назар аударайық. Берілген проценті бойынша санды табу үшін біз екі қадам қолданайық. Бірінші, процентті бөлшекке айналдырамыз. Және екінші қадам, санды сол бөлшекке бөлеміз. Енді мысал қарастырайық. Бір есебіміз балар, барлығы бізде қанша бала екені белгісіз. Бірақ осы барлық балалардың 5% 12 балаға тең екені белгілі. Енді осы берілген процент бойынша бастапқы немесе барлығы қанша бала бар екенін табайық. Жаңағы екі қадамды еске түсірейік болар. 5%-ті жай бөлшекке немесе ондық бөлшекке айналдыруға болады, мен жай бөлшекке айналдырайын. 5% дегеніміз жай бөлшекпен 100-ден 5 болады, ал енді қысқартатын болсақ, 20-дан 1 болады. Демек, 5% дегеніміз жай бөлшекпен 20-дан 1. Екінші қадам болар, берілген санды осы бөлшекке бөлеміз. Жақсы. Бұл жерде ереже бойынша бірінші санның өзі жазылады, бөлу көбейтуге айналады, және 20-дан 1-ге кері сан, 1-ден 20 жазылады. Жақсы, бұл жерде қысқаратын сандар жоқ, олай болса, 12 мен 20-ның көбейтінісі бізге 240-ты береді. 240 дегеніміз бұл не балар? Бұл барлығы сыныпта қанша бала бар деген сұраққа жауап берледі. 240 бала бар екен. Келесі есеп, 15%-ті 31500-ге тең санды табыңыз. Бұнда да балалар, бастапқы саны берілмеген, бірақ сол белгісіз санның 15%-ті 31500-ге тең екені белгілі. Енді берілген процент бойынша бастапқы санымызды табайық. Бірінші қадам, әдеттегідей, процентті жай бөлшекке айналдырамыз. Ол 100-ден 15, қысқартайық, алымыда бөлімінде 5-ке бөлінеді, сонда 20-дан 3 шығады. Екінші қадам, бізге берілген санды, яғни 31500-ді осы тапқан бөлшегімізге бөлеміз болар. Жақсы, дәл сол ереже бойынша бірінші санымыз өз жазылады, бөлу көбейтуге айналады, 20-дан 3-ке кері сан, 3-тен 20 жазылады. Жақсы, назар аударайық болар. Қысқаратын сандар бар ма? Мысалы, 31500-бен 3 3-ке қысқарады. Қалай білдің балар? Оңай табу тәсілін еске түсірейік. Мына цифрларын қосайық, 3 қосу 1, 4, 4 қосу 5, 9, қалған 0. Енді бұл цифрлардың қосынысы 3-ке бөлінсе, демек санның өзі де 3-ке бөлінеді деген сөз. Жақсы. Екеуінде балар 3-ке бөлейік, сонда 3-тің орында 1, ал 31500-дің орында 10500 қалады. Басқа қысқаратын сандар жоқ,
Олай болса, мына алымындағы сандарды көбейтіп, жауабын жазайық. Сонда болар 210 000. Демек, 210 000-ның 15%-ы 31 500-ге тең екен. Келесі. 64%-ы 2368-ге тең санды табыңыз. Яғни бұл жерде балар бастапқы санды проценті бойынша тауып алайық. Дәл сондай бірінші қадам бойынша процентті бөлшекке айналдырып аламыз. Яғни 100-ден 64 немесе алымында бөлімінде 4-ке қысқартсақ 25-тен 16. Ал жақсы, енді екінші қадам берілген санды осы бөлшегімізге бөлеміз. Ал ереже бойынша балар бірінші санның өзі қалады, бөлу көбейтуге айналады және 25-тен 16-ға кері сан 16-тан 25. Жақсы. Бұл жерде балалар 16 мен 2368-ді қысқартамыз, екеуі 16-ға қысқарады, иә? Сонда 16-ның орнында бір қалады, ал 2368-ді 16-ға бөлсек 148 шығады. Жақсы. Бөлімдегі 1-ді ескермесек болады. Сонда 148 пен 25-тің көбейтінісі бізге 3700-ді береді. Демек, балалар, 3700-дің 64%-ы 2368-ге тең екен. Келесі есеп, балалар, бізде мына әдістің ішінде бір сусын бар деп ойлайық. Сол сусынның 2%-ы, яғни 4,5 грамы қанттан тұрады. Олай болса, барлығы осы әдіста қанша грамм сусын бар екенін табайық. Бірінші қадам бойынша, әрине біз процентті жай бөлшекке айналдырып аламыз. Сонда 100-ден 2 немесе алымында бөлімінде қысқартатын болсақ 50-ден 1 шығады. Жақсы. Екінші қадам бойынша берілген санды, яғни бізде қанттың массасы берілген, 4,5-ті осы тапқан бөлшегімізге бөлеміз. Назар аударайық, бұл жерде бізге берілген сан ондық бөлшек болып тұр. Сондықтан оны балалар ыңғайлы болу үшін бірден бұрыс бөлшекке айналдырып аламын. 10-нан 45 және ереже бойынша бөлу көбейтуге айналады және 50-ден 1-ге кері сан 1-ден 50 жазылады. Жақсы. Енді көбейтуді орындайық. Бөлшектерді көбейту кезінде мен ең бірінші қысқартуға назар аударамын, иә? Қысқаратын сандар бар ма? Мысалы, 10 мен 50-ді 10-ға бөлуге болады. Жақсы. Олай болса, 10-ның орнында 1 қалады, 50-дің орнында 5 қалады. Жақсы. Басқа қысқаратын сандар жоқ болар, сондықтан 45 пен 5-ті көбейтіп, жауабын жазайық. 225 грамм болады екен. Біз нен тауып тұрмыз болар? Яғни бастапқыда, яғни барлығы мына ыдыстың ішінде 225 грамм сусын бар екен. Және белгіленді бойынша осы барлық 225 грамм сусынның 2%-ы, яғни 4,5 граммы қанттан тұрады екен. Жалғастырамыз болар. Келесі есеп. 220%-ы 330 литрге тең шаманы табыңыз. Яғни бұл жерде балалар литр деген шамамен жұмыс істейміз. Бастапқыда қанша литр бар екенін табу үшін 220% арқылы сол берілген литрді, яғни шамамызды тауып алайық. Бірінші қадам бойынша процентті жай бөлшекке айналдырамыз. Ол әрине 100-ден 220 қысқартамыз, иә? Сонда балалар 5-тен 11 деген бұрыс бөлшек шығады. Ал енді екінші қадам осы берілген санды біз тапқан бөлшекке бөлеміз болар. Ал жақсы, ереже бойынша бастапқы сан өз жазылады, бөлу көбейтуге айналады және 5-тен 11-ге кері сан 11-ден 5 жазылады. Назар аударайық болар. Бұл жерде 330 пен 11 қысқарады, иә? Екеуі де 11-ге бөлінеді. 11-ді өзіне бөлсем 1 шығады, 330-ды 11-ге бөлсек 30 шығады. Жақсы. 30 пен 5-тің көбейтінісі бізге 150 литрді береді. Яғни балар бізге бастапқы берілген шаманы таптық. 150 литрдің 220%-ы 330 литрге тең екен. Балар, бұл жерде қараңыздаршы, неге бастапқы шамамыз мына кейінгі шамадан аз болып тұр? Себебі балар, біз бұл жерде 150 литрдің 100-ден артық процентін тауып тұрмыз, иә? Мынаның 150-дің барлығы 100% болса, оны біз балар 2 еседен көбірек қалдырып, яғни 220% тапқан кезде әрине одан артығырақ сан шығып тұр. Келесі есеп балар, назар аударайық. Біз экранда мектептің ғимаратын көріп тұрмыз, иә? Осы мектептің биіктігінің 10%-ы
1,5 метрге тең екен. Ал 1,5 метр деген мына сиырдың мына биіктігі деп ойлайық. Сонда болар, сұрақ бойынша мына бастапқыда берілген, яғни мектептің биіктігін осы берілген процент бойынша тауып көрейік. Әрине біз екі қадам орындаймыз. Бірінші қадамымыз процентті жай бөлшекке айналдырамыз. 100-ден 10 немесе қысқартсақ 10-нан 1 болады. Жақсы. Екінші қадам бойынша берілген санды, яғни бізде 1,5 метр деген сан берілген, осы санымызды біздің бөлшекке бөлеміз. Жақсы. Назар аударсақ, балалар, ондық бөлшек болып тұр, бізге берілген сан. Оны ыңғайлы болу үшін біз бұрыс бөлшекке айналдырып аламыз. Яғни 1,5 дегеніміз 10-нан 15 және бөлуді көбейтуге айналдырамыз да 10-нан 1-ге кері сан 1-ден 10 жазып қоямыз. Жақсы. Назар аударайық, балалар. Бұл жерде 10 мен 10 қысқарады, қысқартатын болсақ, орындарында 1 қалады, сонда бізде тек қана 15-тің өзі қалды. Жақсы, жауабын жазайық. 15 метр екен болар. 15 метр дегеніміз не? Мына бастапқыда сұраған мектептің биіктігі екен болар. Сонда мына мектептің биіктігі 15 метр болса, сол 15 метр шаманың 10%-ы 1,5 метрге тең болады екен. Жалғастырамыз болар. 16%-ы 25-тен 4-ке тең санды табыңыз. Енді балалар жай бөлшектермен де жұмыс істеп көрейік. Бірақ ереже дәл солай сақталады. Бірінші қадам бойынша процентті бөлшекке айналдырамыз. 100-ден 16 немесе қысқартатын болсақ 25-тен 4. Екінші қадам бізге берілген санды осы бөлшекке бөлеміз. Бір қызығы балалар, бұл жерде бізге берілген санның өзі де жай бөлшек болып тұр және ол осы біздің бөлшегімізбен тең болып тұр екен балалар. Енді бұл жерде екі амал бар, иә. Бірінші амалы ол жаңа ереже бойынша мына бөлуді көбейтуге айналдырып, мына екінші бөлшектің кері санын жазып және барлығын қысқартып, балалар, бір қалғанын көреміз. Сонда жауабы 1. Немесе түсінікті болу үшін екінші әдіс бойынша қараңыздаршы, мына 25-тен 4 пен 25-тен 4 екеуі бір сан. Яғни, мысалы 5-ті 5-ке бөлсек 1 шығады. Сол сияқты 1-ді санды 1-ді санға бөлсек 1 шығады ғой. Сонда жауабы 1 болады екен, балалар. Енді толық жауабын берейік. Мына 1 деген санның 16%-ы 25-тен 4-ке тең болады. Ал енді сабағымыздың соңында бір қызықты әдісті еске түсірейік. Санның процентін табу және проценті бойынша санды табу деген осы екі тақырыпты әрқашанда шатыстырып жүреміз, иә. Оны бұлар оңай есте сақтау үшін біз білеміз ғой, санның процентін тапқан кезде біз процентті бөлшекке айналдырып, сол берілген санға көбейтетін едік. Ал проценті бойынша сан тапқан кезде дәл солай процентті бөлшекке айналдырып, бірақ берілген санды осы бөлшекке бөлетін едік. Сонда бұлар бұл жерде ең маңызды нәрсе ол таңбаларын ұмытпау керек екен. Сол үшін бұлар санның процентін табу деген кезде бірден көбейту амалын есте сақтаңыздар. Ал проценті бойынша сан табу деген кезде бөлу амалын әрқашанда еске түсіріңіздер. Осылайша екі тақырыпты бірден осылай оңай түрде еске түсіруге болады екен. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз проценті бойынша санды табуды үйрендік. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Здравствуйте, ребята! Продолжаем изучение раздела «Мы выбираем спорт». Тема нашего урока – Виктор Голявкин «В любом деле нужно уметь работать». Сегодня на уроке вы познакомитесь с рассказом Виктора Голявкина «В любом деле нужно уметь работать». Узнаете об употреблении восклицательного знака в предложениях. Сейчас мы выполним интересное задание, и вы сможете ответить на вопрос, о чем мы будем говорить на уроке. Составьте и рассыпавшиеся слов пословицы и прочитайте их. Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. Первая пословица – «Рукам работа, душе праздник». Вторая пословица – «Тяжело тому жить, кто от работы бежит».
Да, ребята, чтобы добиться в жизни больших результатов, надо усердно трудиться. Именно об этом рассказ Виктора Голявкина «В любом деле нужно уметь работать». Но прежде чем познакомиться с содержанием рассказа, послушайте краткую биографию писателя. Виктор Владимирович Голявкин родился в семье преподавателей музыки. Родители хотели, чтобы он стал музыкантом, но Виктор Голявкин всегда хотел стать художником. Он окончил Академию художеств и стал заниматься живописью. Вскоре он стал писать рассказы. Рисунки ко многим рассказам сделал сам. Виктор Голявкин был человеком с чувством юмора, добрый, любил детей. Писатель и художник Виктор Владимирович Голявкин не сказочник. Он пишет про жизнь, которая есть. Девочки в книгах Голявкина появляются редко. Главное население его книг – мальчишки. Ребята, давайте познакомимся с отрывком из рассказа «В любом деле нужно уметь работать». У нас в школе открылась секция бокса. Туда записывали самых смелых. И вот я пришел первым в секцию и записался. И еще ребята пришли, и Мишка тоже записался. Начались занятия. Я думал, нам сразу наденут перчатки, и мы будем драться друг с другом. Я всем дам нокаут. Все скажут, вот это боксер. А тренер скажет, эге, да ты чемпионом будешь. Но тренер не дал перчаток. Он выстроил нас по росту. Сказал, бокс – дело серьезное. Пусть все об этом подумают. А если кто из вас по-другому думает, то есть что бокс – несерьезное дело, пусть тот спокойно покинет зал. Зал никто не покинул. Построились в пары. Как будто бы не на бокс пришли, а на урок физкультуры. Потом разучивали два удара, махали руками по воздуху. Иногда тренер нас останавливал, говорил, мы неправильно делаем. И начиналось сначала. Один раз тренер сказал кому-то, вон там, в широченных штанах, что ты делаешь? Я вовсе не думал, что это мне. А тренер ко мне подошел и сказал, что я бью левой рукой вместо правой, в то время как все бьют только правой. И неужели нельзя быть внимательней? Я обиделся и не пришел больше. За каждым чемпионом стоит опытный тренер, поэтому всегда надо слушать и выполнять требования тренера. Запомните лексический графический органайзер на слово «тренер». Слово, определение, примеры, рисунок, предложение. Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. Тренер – это специалист по тренировке спортсменов. Тренер по боксу, тренер по легкой атлетике. Предложение. Наш тренер готовит нас к соревнованиям. Чтобы проверить, как внимательно вы читали отрывок рассказа, постройте сюжетную линию рассказа по данному отрывку. Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. Открылась секция бокса. Главный герой подавал надежды. Записался на секцию бокса. Пришел на занятия. Начались тренировки. Разочаровался. Был невнимателен на занятиях, обиделся на тренера, больше не приходил на тренировки. Ребята, какие советы вы бы дали главному герою? Я думаю, вы все приготовили полезные и нужные советы для главного героя. Давайте сравним их с данными.
ставить цели, не лениться, ходить постоянно на тренировки, слушать своего тренера, не бросать занятия спортом, достигать цели. Ребята, сравните данные предложения. Я записался в спортивную секцию. В конце предложения мы ставим точку, потому что это предложение содержит сообщение. Я записался в спортивную секцию. В конце предложения мы поставили восклицательный знак, потому что это предложение произносится с интонацией радости. Какой же вывод мы можем сделать? Предложения могут различаться не только по цели высказывания, но и по силе выраженных в них чувств, эмоций. На этом основании все предложения делятся на восклицательные и невосклицательные. Восклицательные предложения произносятся с особой интонацией. Давайте посмотрим, что же такое интонация. Интонация от латинского «intona» – «громко произношу». Интонации выражают различные чувства – радость, грусть, боль, страх. Предложения по интонации бывают восклицательные и невосклицательные. Давайте рассмотрим таблицу-помощницу. Какой сегодня чудесный день? По цели высказывания это предложение повествовательное, по интонации – восклицательное. Я записался на секцию бокса. По цели – повествовательное, по интонации – невосклицательное. Ты будешь тренироваться? По цели – вопросительное предложение, по интонации – восклицательное. Когда у нас занятие? По цели – вопросительное предложение, по интонации – невосклицательное. Машите руками. По цели высказывания – это побудительное предложение, по интонации – восклицательное. Приходите сегодня утром. Это побудительное предложение по цели высказывания, по интонации – невосклицательное. Давайте сделаем вывод. Восклицательными могут быть любые предложения по цели высказывания. Они могут выражать чувства и в то же время сообщать о чем-либо, спрашивать или побуждать к действию. Ребята, чтобы проверить, как вы усвоили правила, давайте выполним следующее задание. Охарактеризуйте предложение по цели высказывания и интонации. Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. В школе открылась секция бокса. Это предложение по цели высказывания повествовательное, по интонации невосклицательное. Ты знаешь о казахстанских спортсменах? По цели вопросительное предложение, по интонации восклицательное. Выходи на улицу. По цели побудительное предложение, по интонации восклицательное. Ты смотришь спортивные новости. Это предложение по цели высказывания вопросительное, по интонации невосклицательное. Выполним следующее задание. Распределите восклицательные предложения по двум колонкам. Первая колонка – повествовательные предложения, вторая колонка – побудительные предложения. Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. Первая колонка – повествовательное предложение. Я обливаюсь холодной водой. Бокс – это школа жизни. Он учит не бить, а держать удар. Побудительное предложение – становись на зарядку. Борись до конца. На этапе рефлексии я предлагаю вам оценить свою работу с помощью приема «Лестница успеха». Знаю, понимаю, умею. У вас могли получиться примерно такие ответы. Я знаю, что предложения могут быть восклицательными. Я понял, что в любом деле нужно уметь работать. И я умею составлять предложения с восклицательной интонацией.
Давайте подведем итоги урока. Сегодня на уроке мы познакомились с рассказом Виктора Голявкина «В любом деле нужно уметь работать». Узнали об употреблении восклицательного знака в предложениях. Я надеюсь, что наш урок был для вас полезен. До свидания, до новых встреч! Hello dear students, I hope you are doing well. Today's lesson is Sports Day. In today's lesson, we are going to learn to make arrangements, then read the text, and finally we will do some tasks. Балалар, бүгінгі сабақта жоспар құруды, келісуді үйренеміз, кейін мәтін оқимыз, сондай-ақ бірнеше тапсырмамен сабақты пысықтаймыз. Dear students, as you know, at the previous lesson we've discussed can ability modal verb, then some phrases. So look at these pictures and try to complete with can or can't. You have your time. Are you ready? Well, an example has been done for you. Here we can see, he can spin a ball. How about number one? Let's see. The girl can't ride a bike. Number two, he can balance on a ball. Number three, he can't dive. Four, they can climb a mountain. And finally, five, I can fly a plane. Dear students, was it correct? Good job. Please be active and try to collect more points. Балалар, күнделікті өмірде өз күніңізді жоспарлайсыз ба? Ал егер бір досыңызбен бір жаққа шыққыңыз келсе ше? Онымен алдын ала келсесі, е? Ендеше ағылшын тілінде де сондай бір диалог құруды үйренеміз. There are some phrases. Please repeat after me. The first one. Have you got any plans for Sunday? Яғни, осы жексенбіге сенде қандай да бір жоспар бар ма? Or, do you want to come with me? Менімен бірге барғың келеді ме? When is it? Бұл қашан? It starts at 5:30. Ол 5:30-да басталады. See you then. Ендеше, көріскенше. Балалар, осы сөз тіркестерін есімізге сақтайық. Алдымызда диалогты қарастыру барысында сіздерге қажет болады. Now we are going to listen to a dialogue. But there are some questions. Please note. Where do they want to go? And what time are they going to meet? Ready? Well, let's listen. Have you got any plans for Sunday? I've got a tennis lesson at 10 o'clock in the morning. Why? There's a football match at the Astana Arena. Do you want to come with me? When is it? It starts at 5:30. Okay. I can meet you at the train station at 4 o'clock. See you then. Are you ready to answer? Where do they want to go? Well, the correct answer is they want to go to football match in Astana Arena. What time are they going to meet? So the answer is they are going to meet at 4 o'clock. Good job! Dear students, look at these pictures and try to read the title. What is the text about? Well, thank you for your answers. Do you want to find out more? Well, now you are going to watch a video. But before we start, we have to check some unknown words.
Please follow me. Competition, noun, a contest. Жарыс. Take place, phrasal verb, to occur. Қандай да бір шараның белгілі жерде өтуі. Take away picnic, phrase, a lunch you can eat outside. Табиғат аясында тамақтану. Tournament, noun, a competition. Турнир. Spot, verb, to locate. Яғни анықтау, байқау. Now you are ready then. Let's watch. Sports days. All over the world, all year round, people take part in big sports events. Lots of sports fans go to the events or watch them on TV. Let's take a look at two big events on the sports calendar. The Championships, Wimbledon, or as most people call it, Wimbledon, is the oldest and most famous tennis tournament in the world. It takes place in London, England, every year in June and July. Wimbledon is a special tournament. The players have to wear white clothes and they play on grass courts. Most players say that Wimbledon is their favourite tournament and the one they really want to win. Wimbledon is very popular. People travel from all over the world to see their favourite players. Some spectators camp overnight to get tickets to the best matches. People who don't have a ticket can watch matches outside on a big screen. Wimbledon is also famous for its dessert, strawberries and cream. Rain is also something that Wimbledon is famous for. Wimbledon is open to tourists all year round. There is a museum and visitors can go on a tour of the famous centre court. Why not visit to find out why tennis fans love Wimbledon so much? The President Cup takes place every year in June at the Astana Arena in Kazakhstan. It is a special football tournament for teenagers under 17 years old. Teams from many different countries take part. For example, you can see teams from China, Serbia or Spain. It is a great event to visit, full of skill, goals and excitement. It's also a wonderful chance for football fans to spot the stars of the future. Why not go to a match to see the next Lionel Messi in action? Are you a fan of sports? Which sports event would you most like to visit? Did you like the video? Great job. Let's do some tasks. I have prepared for you something. The Wimbledon tennis tournament is... Choose the correct answer. So, you're right. The correct answer is the oldest in the world. Next one. The Wimbledon takes place... Яғни ол қай жерде өтеді? Немесе қашан өтеді? The correct answer is on grass. One more point. The President's Cup in Kazakhstan. Well, you're right. It's a football tournament for teens. Were you right? Perfect. Dear students, let's read the text again. Then be ready to answer some questions. Are you ready? Let's get started. The first question is, where is Wimbledon? Well, you're right. Let's check. London, the UK. Plus one more point. Keep going. Next question is,
Who plays the matches on the center court? Think. So, the correct answer is... Amazing players come from all over the world and the very famous ones play their matches on the center court. Next one. When does the President Cup take place? So, let's compare our answers. The President Cup takes place every year in June. The same? Brilliant. One more question. How old are the players in the President Cup? Have you noticed? So, your answer is... It is a special football tournament for teenagers under 17 years old. Great job. Dear students, were you active during the lesson? How many correct answers have you got? Mark yourself. Thank you for being active. Dear students, in today's lesson, we've learned to make arrangements, then we have read the text, and finally we have done some tasks. Dear students, today's lesson is over. See you next time. Take care.